will lose to their direct composition on the overall leaderboard. Just a few seconds too slow, but Kazakhstan, they want to roll back up the hill. They want to retake their position without scouting it first, and they get met with a little bit of opposition. It's Uzbekistan on top, instantly traded out though, and that's where that second man comes in so big, right? You do that play alone, you're knocked and flushed, but now instantly should be able to res them back up, go back up to 3 players. 2 kill points, not the most. You want to take away for losing a player, but at least they are able to consolidate, slow things down, go for a bit of a breather, and figure out what they want to do with the rest of this game with at least 3 members up. PSIX has to be careful. Clever is just around the corner, and PSIX goes down very low. Somehow he jumps into the water. That is one hell of an exit. That is one hell of a disengage, but it works out. And if it works out, well, I guess don't judge it. Clever does have to fall back. How the hell did he make that one? That was interesting. So I thought as soon as he gets up on the bridge and tries to fall down, I thought that's going to be his safe death, but apparently it isn't. Kazakhstan will stay alive as well. Has his wits on him, makes sure he gets away from the situation. Again, a scrappy game for Kazakhstan, not a chill collected early game here. They are not scared of getting involved, but it's a bit of a messy one on that southeastern edge, especially. Lots of drive-bys, lots of players just scooting around, trying to find openings, trying to find entries. But Kazakhstan able to hold for now. Circle has gone northwest. Mongolia on the southern side holding steady. But the center compound looks mighty crowded right now. Yeah, it looks mighty crowded indeed. Question is, are we going to have teams in phase 3 already in this kind of circle? Really pressuring to fight each other. I would argue no, but we're seeing differently for the time being. There's still so much space that is to be played for almost for literally every team. Like everyone would have a position to play off of if they would want to, if they would scout securely. Some of these teams are just sending it on through, and I think Jordan is one of them. Just below Palestine, they're now driving through these ridge lines, looking for any kind of spot they can play off of. That's going to be tough because Tajikistan is just on the other side, and Palestine is still on top of the hill. But no, they will continue to rotate further. Tajikistan is even driving outside of the compound to potentially have a shot shooting them outside of the cars, but nope. They will make it past. And look at this. They're just driving everywhere right now. They're just taking a complete tour of the entire circle, looking for any kind of spot they're still open. Uzbekistan as well, just sending it north and then just coming straight on back a few minutes later is a bit of a question mark for me. And like you said, plenty of space in the circle still. Palestine trying to hide on out, trying to get some freebies towards Bahrain, trying to make sure that they get an entry there. Тауда болатын зона ма бұл? Так, біздікілер негізі жақсы позиция. Шетте болса да, қазір IC фокус кімдерге беріп, позицияларын жоғалтса, біздікілер таймингті дұрыстап байланыстаса, негізі әдемі. Ойнауға болады килл жасап. IC қазір міне фокус аркрейт жаққа, тағыдан да жақта кемпті бір сольник болды. Позицияларын қалдырып, пушқа кетті біздікілер. Осы файтты пайдаланып, жақсы позицияларды өздеріне алып кету керек. Бірақ зона кетті. Бірақ былай қазір хайграундқа мінет, осы IC 10 жағында, осы жолдың бойында хайграунд кішігірім. Ары қарай уже ақпарат жинап ойнау керек. Басқа вариант білмеймін, бұл жерде зона деген қай жерде ойнауға болады. Зона сол жағында тауда, бірақ бұл жерде IC, аркрейт кімдерді Өзбекстан командасын жабу керек. Қазақстанда Өзбекстанды жабу керек. Сол кезде ғана ойнай алады тауда. Өзбекстанды жаппай ойнай алмайды. The team play to throw it up just when the teammates are arriving and Уағалейкум ассалам жігіттер, барада, қалайсың? Қыздар бұлар финалда ойнайды ғой, бұлар алдыңғы жолы чемпион болды ғой. Ол тікелей инвайт финалға.
maybe, excuse me, a 2-on-4 now as two Uzbekistan players. Екі команда өтеді. Осы группадан екі команда. And they need to move fast because the rest are coming in. Mongolia now is back up to a 3v4. Фрагер, Гелиос, Few nades from the outside. Хардбой және Бэтбой Өзбекистан. It's not as easy when Өверес жігіттері ғой. room together. Now the util's being Так, traded out. Гелиос, Роген, Уатты, Зиол, бір ХПДМ, Алекс, не істейді екен, It's Зиол. more damage coming towards Mongolia than away from them now. Так, Зиол туралы ақпарат бар. Иә, бұл жерде префпен шықты. Керемет, әдемі, әдемі. And it's not looking good. Фаворит Mongolia команданың is қазір falling жауып to жатыр. pieces here. That's the second one going down. I think Өзбек they're just one up at бауырларымыз. this point, Alex. Бұл бізге жақсы. Nasty from Uzbekistan. Біздікілер қазір таблицада 3-ші орында келе жатыр. Бірінші орында Бахрейн, Брутфорстың жігіттері, и екінші орында Монголия. Телеграмда таблица бар, и және осы карта білсін тағы да көрсетеді. Осы матчтан кейін тағы да таблицаны. Топ 2 команда өтеді осы группадан, и екінші группадан 3 команда өтеді. Б группада бізде 18 команда ойнап жатыр. Олар ертең шешіп күн бұларда. Бэтбой жоқ екен, иә. Бэтбой жоқ. 16-ға или 18-ге толмаған. Так, біздікілерді көрдіңдер ма? Осы файт пайдаланып. Алдарына шығып алды, бірақ AXZCERді жоғалтты. Тауда біздікілер. Қазір Өзбекстанды да демон енді білмеймін. Бұл жерде Өзбекстан өздері жауатын сияқты. Ал Өзбекстан Гелиос Хардбойды енді міндетті түрде жабу керек біздікілер. Қалдырмай, ой, демо. Бір-бірін жауып, бұл жерде бізге плюс негізі. Кім псих көріп тұрым, кім тағы да AXZCERді жапты бізде, и матчтың басында да минус алды біздікілер. Псих пен BEKA ма? Mongolia to breach this, take the 4v3, take an isolated 4v3. Давайте, жігіттер, қыздар лайк басып жүрейік. Look at this. Look how it turned out. It turned off absolutely horribly. Так, топ 6, 17 ойыншы бізде Өзбекстан 7-ші орынға кетті. Демо масқарама. Бұл IC енді монголдар. Так, Демо соло. Қайда барады екен? Бізге килл бере ма? Или зона ортасына кіріп кете ма? Бахрейн бізде кім қарсы бұл жерде? They've got themselves some kill points to compensate Turkmenistan, for it. yeah, Finding Chappy now and trying to bring the fight to Turkmenistan, who are Turkmenistan. falling away from it right now. Так, Неос, капитан жоғалтты, бізде Бахрейн чудо препод фризер. Так, ой, реклама, ё-моё. It's not looking like this is over just yet. No, not just yet. That nade could do heavy damage. They know where the players are, but he gets spotted out by Ito. Somehow through the leaves. He goes down, and that means Bahrain. It's all down to just 2 more players, and they have not got агрессивно ойнайды осы Бахрейн. Брутфорстың жігіттері. Ай-яй-яй, BEKA-ны жауып тастады бізде. Кім псих қалды? Сол псих. Because the rest of the players have gone down, so it's only Ito actually. Көбірек килл жасау керек. With the agenda going down and Chappy soon to follow, as he's right next to them, they should have all the info, but only one more player left standing, so that means Bahrain has got a pretty easy entry now on the western side, and should make it in safely. Those are the fights you love to see for a team like Bahrain. ПТС тағы теңдегенде енді білмеймін. 2-3 ПТС тағы да жинау керек псих соло. Ойнауға болады негізі, я тауда. Соло болса да демоны. Түркменистанды екеуін клатч жасаса псих әдем болса еді. Демо туралы ақпарат жоқ. Түркменистан зоны сыртында қайда барады? Псих жаққа баратын сияқты бар. Ротацияда біреуін шешіп алса, и упорда тағы да біреуін жапса псих керемет. Так, 6 команда 13 ойыншы. Препод. Так, бұл бізде ЕВГ деген. Таджикистан, е? Таджикистан. Unfortunately, in this game, not on the 8th one. Так, әлі 6 команда. Плейсмент ПТС аздау. Сүру керек псих, жарайсың. Демон жапты екінші орында тұрған команданы. Таблицада.
Моңғолдар кетті, ол 6-шы орынға. Так, енді кімдер Түркменстан екеуін соңға кіргізбеу керек. Позиция негізі әдемі психта, бірақ сол ойнап жатыр. Өкінішке орай. Ана жерде тағы да білмеймін, панчер немесе кім бека болса, екеуі осы позициядан прям бірінші картадағыдай сол дуо топ бір алуға мүмкіндік болшы еді енді. Так, псих ана екеуін білет, ақпарат болу керек. Алдында зона бар. Негізі псих бұл жерде жай ғана күтіп ойнаса ашылмай. Ойнауға болады негізі. Екеуі бірінші ойнайды. Псих туралы ақпарат жоқ оларда. Соның жағында бізді кім? Бізде Палестин екеуі, жай ғана өмір сүру керек псих бұл жерде. Негізі топ 3-ке кіруге болады. Ай, псих. Ona бар псих. Also, one of the teams that is currently inside the safe zone, only with a 2-man. That's one more big opportunity for Bahrain to fight themselves inwards. Bridge the distance towards them and breach their ridge line. They would have really good chances now of making their fight work. And Түркменстан жаққа келе жатыр. Осы жерден қазір псих. Үшінші патимен килл жасау керек. Түркменстан негізі қателік бұл жерде қорқып ойнап жатыр, позицияларын беріп. Қаулау керек еді негізі файтта Бахрейн қарсы. Олар хайграундтан кетіп ылғаға түсті. Klaus екіншісі қайда? I spotted out the first player, but he's having trouble because there's one more player breaching his ridgeline. He gets caught off guard and flashed out immediately. His teammate is not there for the trade. How unfortunate is that timing? How massively unfortunate for Turkmenistan. Even that nade is not going to hit anything. Aito knows that he's being targeted now. Switches to the other rockets. Nade's being thrown back and forth and back and forth. And that gives Aito another chance of somehow surviving this onslaught that's coming down. He tries to close the distance. No, not going to happen. Aito псих туралы ақпарат жоқ Бахрейнда. Бахрейнда ақпарат жоқ. Псих туралы. They're in perfect spot to make something happen. Так, Палестинаны көріп тұр. Фул опен жерін алар ма. 3 point Бахрейнға. Так, Тимонды жабу керек псих. Так, псих, айзарайсын тағы да бір килл. Соңғысын жапса болды топ 3. Так, енді мына жақтан Тәжікстан екеуі. Псих негізі топ 1-ді алуға болады. Қазір Тәжікстан ойнаса Бахрейнға хотя бы 1 минус берсе. Палестин көтер алмайтын сияқты Палестина. Тимон сол ойнайды әрі қарай. Лебот келе жатыр. Псих осы жерден қазір сауалса біреуін өзі. Так, сольник, дуо, және бізде кімді? Тәжікстанда дуо. 6 ойыншы. Екі дуо, екі сольник. Топ 1 алуға болады. Бахрейнға минус беру керек. Палестина бұл жерде 100% зонаға кірмеу керек бұл жерде. Бахрейн немесе псих жабу керек Тимонды. Зон сыртында қалды бұл жігіт. Негізі псих Тимонды жауып, и Тәжікстан Бахрейнға минус берсе, прям расклад әдем болшы еді. Псих Тимонды жауып, Тәжікстан Бахрейнға минус беріп пуш жасаса, идеально болады. Things are not going to go all too well for you, so
trying to find a place to call. Қазақстан бізде AXZCER, Puncher, PSIX, BEKA. Just 3 teams, the solo, the duo, and then just Tajikistan desperately trying. Қырғызстан финалда жігіттер, Қырғызстан финалда. Олар алдыңғы жылы чемпион команда. Сол үшін тікелей финалға шақырылған. Кимон туралы ақпарат болу керек психта. So quite in contrast to what Palestine had to do in this Кимон one. минус. But Tajikistan also needs it. They need it Псих so very сыртында. desperately if they want to get any kind of chance at qualifying for the IESF World Esports Championship in Riyadh later this year. Чудо And бізде. they need to pick up this game and one more. That's for sure in the remaining Тажикстан ones. зонаға кірді, бірақ There is still позициялары Bahrain, and if нашарлау. we've learned anything about Bahrain, then that they are not to be underestimated. So even that Әдемі position, істеді негізі, чудо қазір смог ашып, look at this, the first knock has already been dealt. псих зонаға кіруге Big knock as мүмкіндік. well, cost them a lot of time, cost Қазір them a lot of smokes, and Бахрейнне the фокус creativity you would Тажикстанға want to беріп, see, from Turkmenistan coming out of the compound, you would have wanted them to punish, психқа ойнауға flex болады out, and осы жерде. take a fight towards Bahrain instead of trying to hold out behind these trains. Я. I think Так, once 6 goes down, which should be псих. inevitable here, he should not be able to make it through that Так, tree. қайы He бірақ somehow бар. has. Төрт қайы. He's stuck alive Преподты for a little Мэйзи bit тағы longer. Now the ойнап Egypt's gonna жатыр. come out. The first aid should be faster than that nade, though. Does he Тажикстан have a chance көмектессіңдер to енді. retaliate? Does he have a chance to peek on over? Так, Yes, псих he's жаққа taken the пуш, push. He's trying to псих, take the клатч one-on-one. сәт. BS is there, the drive Бірге by екі, there. So hard to псих, do. жарайсың He's бен fine at қуатты, 1-1, he does. псих, Single that one, but the third try so Тажикстан. far is what costs him in the end. Ayo cleans that up. Ай, A ай, chance әсем. again. Басқа расклад болып кетті мына жақта. They're not ready to punish. Бахрейн фокус бермей Тажикстанға психқа шабуылдап кетті. Not grabbing as much space as maybe you would want to, but let's just say that goal is trying to get the angle just right here. It needs to be careful though. But Bahrain is not Тажикстан here. тиіспесе бұл жерде мүмкін патч болушы еді. And there it is. Tajikistan picks Tajikistan up top. one hell of a round. They really Нормально. needed this one, and yet they've been Топ given үш the сол zone. псих. But they needed to finish it off Kill strong, and жасап. they did. That was not an easy 2v2 to win. Так, мына жақтан That was төрт beautiful қылып. towards the end. We said they needed to grab Бізге space. без разницы. Бізге Бахрейн, Монголия, Қазақстан осы үш команда қазір топ үште. Bahrain finds themselves another second place. You have 4 eliminations for Tajikistan. That's the curse of sitting in a compound that gets fed, but they're going to be happy about 14 points regardless. And yeah, well cleaned up in the end. So, Six yeah, almost doing the unthinkable Tajikistan. there. I think he pretty much cost Bahrain. Бахрейн the game жаққа with that ойнамай, focus псих жаққа Yeah, ойнап he did. getting. кетті. It's another Bahrain reigning supreme show here for us, Felix. Yeah, I think PSIX saved Tajikistan the game. There was no way they were going to win this with Bahrain clearing him out and then That- having 2 players up on that ridge line. I think Тікелей қарсылас қой very obviously came down to таблицада. that. Let's take a look at some of these Mongolia, highlights from this game. I thought Bahrain. that was the moment where Кім Kazakhstan тағы and да Jordan бізде? were going to clash a little bit more than they did. Yeah. But Телеграмда unfortunately, таблица Ragnarok бар. couldn't really get Так. more than that И first initial Иордания knockdown, бізде unfortunately төртінші for him. орында. Now we had that whole fight Осы with матчтың Uzbekistan. Very surprising, алдында I think, иә to болды all of бізде us. 63 Handling that бүтесімен. fight in a massive way. I thought when they were stuck on the very rooftop, Түркменстан, and жоқ Mongolia Тажикстан knew that. 41. I thought it was going to be a болды. clean-up 4v3. You know, get in there. You have the utility of the Топ 1 nades. алып 10 But they пүтес, somehow 51, defended it 4 kill, beautifully, and I think Mongolia 55 didn't олар. really realize how many Бесінші players орынға. were up there. I think it was some kind of information mistake because I cannot PSIX, see them yeah, not yeah. going up there as a group, Yeah. as a Олар format, енді and just clearing them out, and that's very surprising to me. That's the first time we've seen ағылшын Mongolia really тілінде struggling in any kind of fight. оқиды ғой. Yeah, tough fight for them. Not an easy one to win. And PSIX. cost them the game essentially. They get 5 elims there, but then their game is pretty much stopped in their tracks, right? I think they even maybe got a 6th one. there on the Қазақстан third қазір round. көреміз таблицаны They got some көрсетеді. points this game. Біздікілер They made sure так to stay in қазір the running. 3-ші They're орын not бұл қанша бізде? keeping up БТС for 5 it. They're БТС, running away with kill, things right now. kill. We see a whole lot of highlights there. We saw 8 Қанша with a киллмен massive бітірді? push over the ridge to take out the two Тіреді players қазір below them. таблицаны көрсетеді. And later on they deal with Так, тағы да Kazakhstan as байқамай well. қалдым. So they're keeping their enemies in check. but Осы we матчтың have to алдында admit, біздің жігіттер 3-ші Kazakhstan орында is тұрды. is making a good second contender at the moment. Қазір 2-ші орынға шығу керек Yeah, негізі they really Қазақстан. are. They Монголияны really жауып, are. Another good game for them. бірақ Монголия Tajikistan, kill take a жасап quick look at these highlights. Maitse goes out with out a single frag, ойнады. even though Осы he's had матчта 4 қанша 400 kill? damage. And you can see Golden. That was his first real fight in this entire game, and he hasn't received a single point of damage. So also big shout out to Golden, who's had a pretty good performance. Even though, as I said, Tajikistan didn't really have to do too much for that game except win that last 2v2. But then again, we said about how much Қырғызстан you финалда need жігіттер. taking the chances that you've been given and turning them Mongolia into a best win, kill. and that's what Tajikistan needed to do, and so far they did. So Шығу керек you анда can't really hold it against them. біздікілер.
No, you can't. And those games come sometimes. You have to Екінші win орынға for шығады, your бірақ very sad айырмашылық results, бұл жерде and ондай they did көп everything емес. they had to Көп do. болмайды. I think they could have been a little bit more 3-4 proactive on the play бітес. towards the end, but they had already lost 2 members at that Топ point. 2 өтеді бізде финалға. Финалға топ 2 команда өтеді. Бірінші орында қазір таблицада енді Бахрейн, екінші орында Қазақстан қазір тұру керек осы матчтан кейін, и үшінші орында Монголия. And yeah, I mean 12 elims for Bahrain is just mental stuff at the moment. Mental stuff indeed. Jordan, maybe a quick word about Jordan as well. Jordan with only 1 point, that's going to hurt them as we are going into that finish line kind of last. Yeah, I wouldn't say finish line just yet, but at least we're getting close to the finish line. And Jordan, they really need to, they need to not have these 1-point games anymore. I don't think they can allow themselves to have these 1-point, even 0-point games anymore. Maybe even anything below 5 is just not acceptable at this point. As we said, the top is 2 stacked. Bahrain once again with a consistent first place, at least in points, first place finish. They've gotten 11 just throughout the last game as well. So they're just not to be stopped right now. So, and it looks like Mongolia is slowing down a little bit, but Kazakhstan is picking up the pace. So there is one more, maybe 2 more contenders anyway. So yeah, if Jordan wants to make the upset real, they need to stay sharp. 131 smokes to nades, a little bit more of what we would have expected on a bigger map, a map that has a slower fight, maybe more use for it for smokes as well. As we come from Sanok towards Erangel, and as we're going to go to the match summary too, we'll have a little bit more individual stats. 4 elims for Kaz, and the rest is all Bahrain. Even the most healing, which is usually a different team. Группа, екінші группада бізде 3 команда өтеді. Yeah, чат, жігіттер қыздар алып жатырмын. I think it was a little bit of a surprise to me, just based off of how many frags Bahrain had. But Bahrain did kind of equal it out. PMSL жүргізген кезде соңғы күні көріш. But let's take a look at the match MVP. It was Pod who had Мұздай also кофе 4 іштім, eliminations. латте, айс латте. 1 headshot. His survival time 25 Енді minutes. ауырып Pretty good жатырмын. game for Pod. Pretty good game for Bahrain. Again, they will pick up more and more confidence. And as of right now, I think they're in absolute prime position to be our real, very first contender to go to Riyadh later this year. Заурын қалай екендігі. Заман. Ауырмандар. Ауырмандар чатик. They would have to pretty much fumble the rest of the games here today. Or just insane things would have to happen for Kazakhstan or Mongolia or both of them. Çalып кеттік. Düşür. Рахмет. We have Tajikistan versus a pre-pod on the head-to-head, and well, Бізде ауырып жатырық. Со, ё-моё. Финал желтоқсан айында, декабрьда болу керек. Көрейін. Gives you a good idea of what's happened this game here. Yeah, couldn't agree more. Let's take a look at some of these head-to-head statistics. 4 eliminations for Tajikistan, 12 for Bahrain. I think the difference is quite clear, to say the least. Bahrain had to fight their way through the northern side, while Tajikistan was unfortunately for them, and to some degree unfortunately, to some degree fortunately, blessed with the circle. Usually if you do get blessed with the circles, you kind of want to at least have some amount of kill potential, and I like what they did in the earlier phases. They looked around on which rotations they can, maybe get a pick at, but this time around, there wasn't anything to be gained. Like no team, especially in a 10-team lobby or a 9-team lobby like we have right here, no team was really ever around them, so them getting the circle was not as good as it maybe was the game before that, right? With Bahrain actually having a lot of kill potential, but they should do Қазақстан, міне, екінші орынға шықтық. Бірақ айырмашылық мен айтқандай 3-4 емес, бұл жерде 2 бітес қана. Монголия 3-ші орында 76, біздікілер Қазақстан 2-ші орында 78, и Бахрейн бізде 1-ші орында 97 бітес. Топ керек, топ 1 керек. We've been able to surpass Mongolia in third. So that's going to be the story of the day. I feel like we're fighting for second when we're looking at most of our teams here. Неше матч бар? Тағы да 4 матч бар. Тағы да 4 матч. Crazy. I thought there were. Шешуші күн бүгін. It's crazy to me because Lebanon has even less than that. Топ 2 команда осы группадан әлем чемпионатына финалға шығады. At least the middle of the pack, but so far they are
not performing at all. Yeah, it's so surprising to me, especially Lebanon. I know I've said it a million times, but 10 placement points only in 8 games when you literally only need to survive the first. Maybe at this point, only one team, right? To get a single placement point. I mean, top 8 already gives you a single placement point, and they've only got 10 of them. So they've on average they've gone out almost always as one of the very first Puncher, teams, BEKA, and осындай состав. with the amount of experience they have. Тука, ассалаумағалейкум, уағалейкум ассалам, жігіттер, қыздар, қалайсыңдар? They've had a tournament to forget. Let's put it that way. Сағындық қой. Yeah. We have the games you want though. Yeah. We are going to head to a very short break before we come back for game number 3 on Arnaға in just a few minutes. Келесі стрим білмеймін қашан болады. PMGO әлі жазған жоқ. Шақыра ма, шақырмай ма? Шақырмаса осы арнада жасайым, рестрим. Шақырса ресми арнада. Финал ноябрь. Ноябрьда болу керек финал. Жазам ғой телеграмға. Телега осы қазір жіберем. Мен чатқа жібердім, телеграмда болады. Бүкіл ақпарат, жаңалықтар. Негізі я шанс болды топ алуға психты. Таджикстан бұл жерде Бахрейн жаққа ойнаса, и Бахрейн тура солай. Таджикстан жаққа ойнап психта шанс болушы еді. Тағы да 4 матч тағы да. PUBG нешінші орында тұр әлем бойынша? Білмеймін оны. КП-да не, европейстер ойнап жатыр. Европадан. Қателеспесем, Европаның ойыншылар. И так-то ойнады ғой BEKA-мен. Іріктеу Қазақстанда не, BEKA-мен ойнады ғой. Конза ойнаған жоқ қой. Реал Мадрид болып ойнады ғой іріктеу матч, іріктеу турнирі. Қазақстанда. Уағалейкум ассалам. Жақсы, өзің қалайсың?
Так, айтпақшы таблицаны Телеграмға жіберу керек. Back one more time. I'm gonna have a few more games for you. A third of the day is now through. We have 2 more Erangles coming up though, Felix. And the first one has been more of what we've seen so far. It's been Bahrain today, really. Yeah, it's been Bahrain today, as you said. More of what we've seen so far. First game, I want to say, not really an indication of how strong they were going to play today, but then the second one really was. They fought themselves through lots of hardships. Throughout the entirety of the game, really. They were on the northern side and had to fight not only 1 but 2 teams. Turkmenistan was one of them that really had to give it all. At one point, they were down 2, maybe 3 players, and they got all of the players back up, won the fight. So good stuff coming out from Bahrain. Then the breach, obviously, against some of these players towards the western side. That was not an easy gap to bridge, as I said, inside the game. So good stuff. Honestly, everything that we've seen in the first group stage day so far, at least in the second game, has come true again. So I'm excited to see them. Yeah, and Assalamualaikum wa alaikum assalam bak bergen. If you feel like you're better than most of the teams, right? They take isolated fights. AXZCER They scout their way very slowly on the edge. We saw them dive into a bit of a trap around that plane crash area, but they played very carefully, and I think we even saw it in the kill feed where they got knocked, but they traded each other out. Нені айтып тұрсың? IESF-ті ғана, иә? BEKA IESF-ті ғана ойнады. Топ 2 өтеді жігіттер, топ 2. Тұқышанс бар ма бізде дейді. Итак, екінші орында көзі тұра ғой біздің жігіттер. Әрине бар. It's the same thing as in game 1, really, right? Losing 1 member in a position where you could have kept your strength up is what keeps them from being absolutely insane right now. They're performing really well, but they could even elevate it further, which is a scary prospect for everybody else in the lobby, because what do you do if Bahrain stops making mistakes? Yeah, also, the biggest, I guess, surprise so far is Mongolia. And you said about making mistakes. I felt like they just did a big mistake, if not the biggest mistake in the entirety of the tournament so far, at least on Mongolia's side. Them not winning that 4v3 team fight, despite them knowing where the players are, and also, you know, being that grouped up together and still not going as a full 4-man formation is really surprising to me. It's something we haven't really seen so far. If they do fight, they fight really well together. And even just before that fight originally happened, they had that one solo inside their house, and Alex cleared them perfectly. So why does it work there, and then the next fight over it doesn't anymore? So I was really surprised to see Mongolia have that big of a problem. It felt like they just walked into a barrage of nades there, right? It's a hard building to clear on out, but they also gave very little respect to Uzbekistan in that moment. Like you said, maybe they thought there were less players in there, maybe they thought they were dealing with the three-man. Maybe they didn't account for the fact that the res is already come through. So somehow they underestimated жоқ, кірген жоқ қой, BEKA кірген жоқ. BEKA Major Pride'да ойнады. Major Pride'ға тағы да кім Пелучи қосылды. Ресми анонс болған жоқ, бірақ Телеграмда Пелучиді көріп қойдым. A lot of things can go wrong, and a lot of things could have maybe gone right if they were a little bit lucky and they could have won their 1v1s, and then we would have been sitting here saying, oh my god. Енді екі қазақ Major Pride'да ойнайды. BEKA мен Пелучи. The things that could go wrong went wrong, and Я жаңадан кіргендер, лайк бас жіберейік. It puts the pressure on now, because now we have a two-way fight for second place. Yeah, that fight really changed the outcome of the entirety of the game, and also maybe potentially of the tournament. Because not only was it against a team that, at that point at least, still had a very good chance, and still does, but also that gave Kazakhstan and Bahrain the opportunity to you know, kick them out, because Bahrain did have a good game. Again, Mongolia for the second time was under their expectations. I think very
very, very hardly under their expectations, right? So 7 to 6 points, you can see it right here. They're dropping out of qualification spots. They're taking the chances that Mongolia is kind of throwing away. And honestly, Mongolia, imagine they win that fight. With the circle that we've had, the chance for them to win that game, I mean, I want to say north of 70%. They would have to literally clear out a solo and maybe a duo for them to get into an absolute prime spot to win this. So, yeah, I'm thinking Mongolia kind of threw away that game with that fight. Капитан негізі кім Evaluation? Бірақ Пелуччиға беретін шығар, я капитанды. Evaluation кімне? Фрагер рөліне ауысса, Пелуччи капитан, Бека капитан, Бека фрагер, и кім тағы да Elementrix қой, жақсы состав негізі Major Break'та. Былай негізі мен Пелуччиға капитан беруші едім. Бірақ Пелуччи Лейкерста ойнаған кезде фрагер рөлінде жақсы көрсетті өзінде. Yeah, totally. Прям ұнады маған Пелуччиның ойны. I want to see Jordan and Palestine maybe get a win. Конзо жоқ болды. I want to see Tajikistan maybe even follow it up. If that happens, you would literally have 5-6 competitors in a 9-team lobby. That would be crazy. I want to say that is as good as it gets for a 9-team lobby, originally a 10-team lobby. So that's what I'm praying for at the moment. Obviously, I think everyone would deserve it at this point. That's in the top 4, top 6. Maybe even top 7. Бұл Нави емес жігіттер, бұл біздің ұлттық. But also, there's only one team outside of Mongolia that is taking 2 chicken dinners so far, and I want to talk about this as well. It is Tajikistan. Now, do we have to overanalyze this? I don't think so just yet. I don't think that necessarily means they are better closing out the games. But then again, you can't argue with the success, can you? You can argue both ways, that's the thing. You can say, well, they're better at winning games, or you can say, well, maybe they got a little bit fed and got a little bit lucky, right? And that's how they got... Tajikistan 7 maç oynadı. United Arab Emirates bize 4 maç oynadı. Tajikistan has one less game than everybody else on that leaderboard, 9 komanda oynuyor That's zaten. something you have to mention, that's something you have to give them credit for, is they're over the average that the teams around them are getting. It's just they had one less chance, so... And maybe the more games you play, the more even that gets. And there's a chance that they are a little bit underrated right now. Yeah. Resmi anons ештеңке болған жоқ. Let's head over to predictions before we get into this final game that we have right in front of us. Мен ол туралы тіке алмаймын. One of the final ranked games, one of the last 2. Өздері айтады, өздері анонс жасайды As of right now, жігіттер. I know we set predictions yesterday, but things can change so very fast. So at least give me a prediction for the next game, because I said that Kazakhstan was going to have a good day, and so far they did. Kazakhstan. Anything else that maybe you have in mind? Any other team that's been on your radar? I'm going to do the opposite. I'm going to say it's just between Mongolia and Kazakhstan. I don't think anybody else is going to mess with us. Intriga бар енді, intriga бар. And I think they seem better than everybody else in that leaderboard right now, except for Bahrain, of course. So I think it's Bahrain, Mongolia, and Kazakhstan, and we're going to send 2 of those teams to the Esports World Championship. Interesting. Предик беріп жатыр. Монголия немесе Қазақстан өтеді деп жатыр. Конечно, таблицадан көріп тұр ғой. Явно ғой бұл. Just based off of how they played, I thought they would be way... I said that after the first day as well. Бірақ 4 матчта таблица білмеймін бұл жерде. Даже Бахрейнде 3-ші орынға. Let me check this actually, because I thought they did not have a single top 4 finish outside one single game in the first day, and they were still in 4th place in reach for that second place. Yes, they only had a single second place. И картада Бахрейнде стаса. In the first 6 games, and they still got 50 points. If that doesn't goes to show you how strong of fraggers they are, and maybe how underperforming they have been so far, then I don't know what does. So I'm glad to see Kazakhstan coming back to strength. And yes, honestly, I might agree with your prediction. They're scrappy. They take fights. They take a lot of fights. Просход бермейді ау топ бар. Көреміз енді. Так, Түркменстан, Приморск, Таджикистан, Монголия бізде. Таджикистан енді гадка жақта қалатын шығар. IC, Госпиталь, Джорджополь. Өзбекстан Сосновкада, Бахрейн тағы да көріп тұрым. Бахрейн Наварепкада бізде. They were basically one DBS shot away
from getting wiped. Қазақстан мильта енді. Мильта біздікі. Наш мильта. Палестина фармда. Of the cube compound. A little bit goes right with that nade he throws, something goes right with the DBS he's using, and suddenly Kazakhstan has a terrible game. So they've taken a lot of risks, and I think that's probably why we don't see them so much in the top 4, but they are getting the eliminations to equalize that. And it's a risky playstyle, but it can be a very consistent one, because it's just more consistent to get kill points every game than негізі бұл жерде түсініксіз 9 ғана команда картада, иә, бұл жерде асықпай ойнаса да болады. Question only is, and that's always the question of best of 12 qualifier. What are you up for? I think that's where the IGL really comes into play, and he's going to have to adapt on each specific circle when what kind of play style is more applicable. So, Зоннан жауып. wait and see. Bahrain though, in perfect and prime position. We haven't really seen a military ending so far in any of the group stage days, which makes this all the more interesting. Қаншада басталады не? I want to say. Yeah. Не басталады қаншада? Қазақстан финалда жігіттер бұл іріктеу. Бұл квалификация. Екі команда өтеді финалға. Is that a machete in his hands? And I Матч think he's facing 9 off with міне. DBS. I could not Общий imagine бізде a worse 12 scenario матч. right now for Jordan. As Miracle goes down, DBS in hand, hard boy. 12 It's матч. gonna clean that up, no problem. Осы матч 9-шы. No problem at all. Very, very early. Осыдан кейін тағы да 3 матч. Again, Е? Freezer 10, 11, taking a whole lot 12. of risks getting involved there. As his team Панчерді is fighting ұстап on the алды other side, and they're fighting ротацияда. Kazakhstan. That might be on the bridge. That might be them holding Kazakhstan out from even crossing the Панчерді bridge, ұстап crossing алды the river. ротацияда. But it's carnage on both sides of the bridge, Felix. Көпір That's жақта Uzbekistan ұстап getting алған themselves шығар. a second, and that's Jordan, I think, on the Басқа receiving минус end of болған it, жоқ so енді. lots of Панчерсіз casualties on both ойнайды енді. bridges. Lots and lots of casualties. Осы картаның панчерсіз ойнайды. Our boy rotating off now with the two PSIX, frags. BEKA, AXZCER. Gathered. Tapuk with one. Так, boy with the other one. Иордания, So at least for Сосноко them it is a good start. екеу. Look at this, they're chasing him. Екеу I'm қалғанда saying rotating off, but of course Өзбекстанның they're жақта chasing him. бергел Realized деп that жатыр. Lath was this far Тапок, gone Хардбой, already. I Фрагер, thought Гелиус. he was just Wait. driving anywhere, and yeah, by the looks of it, I think Geliyor, this is going to be a sta. pretty good chase. This is going to be a Sta. pretty good chase. Lath has no chance anymore. Lath just drives down the coastline, tries to escape into the water, but let's be honest, he's not Руин safe жасауға either. болмайды бұл жерде I Өзбекстан don't think there's going to жігіттері. be a chance for him to survive this. I think Lath Пистолетпен жүр ғой мына жақта depending on Гелиус. how long they will chase him, but I think, yeah, Lath's just not going to make it. He's just not going to. I mean, he's Oh, he has to be careful. He has to be careful. Oh, okay. I thought he was going to fall down. No, I think he has it under Тактик control жатқан there, дейді. but man, that's Наварипкада not a енді start кім? you want for Jordan. Бахрейн No, жүр that's ғой. not fun times. He's trying to Біздікілер swim away мильта. now. He No. was sitting in the buggy for quite a while. His teammates on the far Біздікілер side. қарандыр. Өтті Obviously Сосновкаға Uzbekistan бірақ player, so maybe панчерді he's ұстап алды. sacrificing himself at this point, but Мен ойладым панчер скаут yeah, ретінде not көпір looking good for жақта. him. Looking good on the other side for Көпірге Bahrain, who's өтті деп. already found an entry to the Жоқ, team. ротацияда As ұстап closest алды. on their heels. Kazakhstan lose one crossing that bridge, putting themselves in a good position, though you can see it on Жақсы the map, позиция алған өздеріне негізі. That's Kazakhstan occupying the north side of military base, while Bahrain is splitting both military base and the crossroads towards Nova Repnoy. Yeah. So many teams. Once again, I'm really surprised to see so many teams. Қырғызстан білмеймін бұл Have жерде already енді crossed эффект towards зерич Uzbekistan. флайк бұл 100 Yeah, пайыз. I'm really surprised. So many Осы teams үшеу. straight up adapting as Нафт fast as и they can. тағы да прокси мүмкін. Which I like. They know there's less competition now with how few teams are playing in this lobby. And Әдісіні май казахи дейді. reiterate this, I'm once again really surprised at how Lath has made it. He's still alive. I've no idea how that happened. Жоқ, Сосновкаға өтіп thought it алды was gonna жігіттер be a өзі straight up Сосновкада suicide жүр. book just driving down the coast. Нормально. But Бір ғана минус алып. yeah, I realized if he was just on the back of his body and he drove down, he was gonna start Көпірден неге his күтіп position in the алмады water дейді. at a very high, Нені? a very low depth. Керісінше біздікілерді күтіп алды. Көпір Көпір жақта. I'm gonna have to wait a long Ротация time for кезінде. him to actually come back up to the water. And at this Финал point, финал I don't ноябрь. even know where he is anymore, and I think that's what happened. So, yeah, good stuff from Jordan. Телеграмға Salvaging what жазамын they ол can. финал. Қашан болады? Salvaging what they Нешеде басталады? Кім кім ойнайды? Salvaging what they can after a Бәрі really телеграмда rough болады. start for sure. They go for an early rotate there and they don't anticipate a team beating them so far to it. Uzbekistan early on the trigger there on that rotate.
Так, жігіттер, қыздар, лайк бас жүрейік. Онлайн бізде таман емес, 130. Көтерейік тағы да. Лайк басып, чатқа бір сообщение жазып, қазақ тілінде трансляцияны. Неше карта қалды? Осы 9-шы тағы да 3 матч бар. Осыдан кейін. Try and strategize for the rest of the game. At least they don't have to sit there with their fingers crossed. Біздігілер қазір 2-ші орында келе жатыр таблицада. 3-ші орында Монголия. Айырмашылық 2 ғана бітіс. Біздігілер 2-ші орында, 3-ші орында Монголия. Топ 2 команда өтеді. Әлем чемпионатына финалға. Эр-Рияд қаласында өтетін әлем чемпионаты. Райым. Телеграмды қарамайсың бе, брат? Телеграмда жібердім ғой мен. Сілтемен. Қазақ тілінде деп. Уағалейкум ассалам. 2-ші орында, 2-ші орында. Біздің жігіттер 2-ші орында. Дәл қазір осы картада біздікілер 1 минус алды. Панчер жоғалтты. Қазір AXZCER, PSIX және BEKA. Олар жағалау жақта ойнап жатыр қазір осы Сосновкада. Так, 9 команда, 33 ойыншы. Бахрейн бізде көпір жауып ойнап жатыр. Никто никого не кидал. Кім квалификация ойнады? Сол состав ойнайды қазір міне ойнап жатыр. Квалификацияда осы состав ойнады ғой. AXZCER, Puncher, PSIX, BEKA. Осы составмен өтіп, енді міне регионал іріктеу ойнап жатыр. Them going for scraps, going for small fights, going for easy kills absolutely makes sense at this point because they don't have to pull off big wins anymore. Бірінші карта әдем. Блин, эфирде болған жоқ өкінішке орай. Мен осы санук біткен соң ғана рұқсат берді стрим ашуға. Жазыңдар, шақырыңдар. Ассалаумалейкум, Тукич, уағалейкум ассалам. Алтын адам. Алға Қазақстан. Жазайық чатқа, алға Қазақстан. Жігіттер по-любому кіреді трансляцияға. The enemy team, you can see Klaus is already getting the hell out of there. He realizes this is a lost battle. We don't even want to be in this anymore. Now, another chase coming out from Uzbekistan. We've seen this one before. Берді рұқсат. Сануктан кейін. Palestine, on the other hand, they have found opposition in Rozok, and it's golden. He gets punished on the other side. It's not a clean fight. Оның сыртында атып бірақ біздікілер еді санукта, соның сыртында атысып жүрді. Монголдар жапты санукта. Так, 8 команда қалды. Тимвайт мына жақта, Палестина. Ражокта. Так, Өзбекистан, Туркменистан, Өзбекистан мына жақта агрессия қосып ойнап жатыр қараңдар. Дұрыс негізі. Осылай ойнау керек. Так, а ну-ка, клатч бола ма? Келюс. Құтқарды. Әрін жапты ғой сол никті. 2-0 алып фрагер Келюс. Бірақ бұзырды енді түсінді ғой. Бұлай минус алмаймыз деп. That was close again. They play it well. They're close together. They're ready to trade each other out. But just one small misstep, just maybe one player hitting a tree, one player flipping his car, and all of a sudden you're looking at losing 2 members here. So it worked out. Осылай қалай? Нормально ма? But these crazy plays, these offensive breaches. Осы карт топ неше алады деп ойлайсың, Дука? Топ, ай білмеймін, топ 3 шығар. Топ 3 точно көру керек. Ара қарай көреміз уже по ситуации.
Қиын негізі ойнауға. 9 команда ойлашы, 9 команда ғана. Түсініксіз негізі. Біздікілер зонада бірақ. Ана командаларда мүмкіндік енді бар ойнауға. Синкада. Плотный жоқ. Плотный жоқ. Зонаға. Кіре алады командалар. Зона тема. Ана кімдерді клевер мен лейтті жапса қазір прямо тема болушы еді. Бахрейн зоның үстінде ойнайды, біздікілер зоның астында. Бірақ монголдар келе жатыр зоның астына. Негізі монголдарды жапса уже галочка қоюға болады. Тікелей қарсы алсы Монголия бізде таблицада. Бахрейн білмеймін. Бахрейнға жету үшін білмеймін. Қалған карталарды бәрін айыру керек. Топ 1-мен. Бұл жерде қанша айырмашылық? 20 ПТС бұл. 20 болса да енді. Нестандартный бізде, турнир 9 ғана команда, 20 ПТС жинауға өте қиын. Вообще жоқ қылып тастасын дауысын. Жоқ, олай болмайды. Так, BEKA демоны құлатты, тағды Закария қосылды бізде, екі жақтан Монголия. Монголияны жабайын деп жатыр, PSIX жарайсын, минус демо. Так, роги нокта, зюл нокта, ай-яй-яй, давай. Монголияны жабу керек, бермеу керек бітес Монголияға. Так, біздікілер үшін шупатиме керемет, жоқ, бармайды. Так, Палестина минус 4 килмен. Ражокта 4 кило засап. Ай-яй-яй, псих. Хорош. Тапок. Так, көтергі болады. Болады көтергі. Так, 2 кил бар. Псих пен BEKA. Жарайсыңдар, AXZCER қайдасың. Так, BEKA келе жатыр. Так, 5 команда, топ 5 бар. Так, кемті 2 команда. 2 команда оларға теспейді, бармайды. Так, ротацияларды ұстау керек қазір. Негізі осы файт қазір бізге керек, біздің жігіттерге. Мына жақта көп нок болса, үшінші патиме кетуге мүмкіндік. Килл жасауға мүмкіндік. Біздікілер қорқпайтын шығар, біздікілер агрессиямен ойнап жатыр. Мен көрген. Так, тапок тоғатты. Герой жігіттері жүр екен. Трово Гринго, Закаря, Эме жігіттері. Эмеден. GK, Трово. AXZCER не болды? Такай хорош, псих, хорош. Так, өмір сүру керек енді. Килл жасау керек. But right now, that's a big scalp to take into. Kazakhstan and Bahrain is instantly there. They smell this. They know this, Felix. They don't want to let this happen. They know the competition is here. Yeah, they know. Давай, псих, клатч. Who's been the most dangerous candidate for them is one they Bahrain бұл жерде төртеу жүр. They know where he is. It's just a matter of time now. But though turns around. Топ 5. Так, команда. Зон сол жағына қосылса екен қазір. Бахрейн жаққа ойнап тем болса еді. Кім бізде? Закариян командасы. Так, чута. Флангтан шықты. Так, топ 5 бұл қанша? 3 ПТС, 5 ПТС осы матчта. Бахрейн ала берсе жақсы бізге. Монголияны уже жауып тастады. Монголия ПТС алған жоқ. Біздікілер екінші орында қалады.
they want to miss up on, and you can see as well, as soon as Kazakhstan is out, they're pulling away from this position. They're realizing ең бастысы бізде жолдама алу керек. Топ 1 мен или топ 2 мен без разницы. Кім бұл? Хасан, Хасан нормально бұл жерде. Жестко. Либанон дейді. Либанон. So important that space. And I'm not sure if it is too late already, but just for their own confidence, for their own, also their fun in playing. That game is so massively important. Another frag, and it is against the reigning champions, at least in total leaderboard at the moment. Against Bahrain. And they will pick it up. Bahrain does decide to increase the distance. I thought they were going to fight this, but no, Bahrain, they know they have a better chance of gathering more points if they... Ой, реклама. Задолбал. Rotate around, maybe take the top. Ливан екен, Little do they know, Lebanon is split quite far, and I believe it is Zakaria is already close to the hillside. Yeah. Ливан, Ливан екен. Frieza kind of pressured him away. Good chances still for Bahrain. They've still got the high ground towards the northern side. Look who's coming. Любое время қосылады монғолдар, дұрыс айтасың. Закария. Форсаж мына жақта. Әрең қуатты ғой фризерді. Бұлайны байт жасап. Ливан жақсы келе жатыр осы матчта негізі. 7-ші килл. Нешінші орында тұрды осы матчтың алдында олар. Pretty much one of the best performances they've had. They are happy about олар соңғы орында. 18 ғана ПТС болды олар. Trying to disengage, trying to do whatever they can to get a few more placement points, maybe stay in this, because the team next to them knows that they are weakened, and the team next to them, Lebanon, wants to close them out. Бахрейн, Так, 4 команда. It would be the right decision to do so. Ливан алса негізі бізге жақсы. Вообще прям кайф. Олар соңғы орында тұр. Біздікілер екінші орында қалады қазір осы матчтан кейін. И бірінші орынға шығуға шанс болады қазір. Бахрейн жапса. Топ 1 Бахрейн 103 ПТС. Тағы да 3 матч бар. Осыдан кейін. Пантер, Пантер матчтың басында жоғалтып Пантерді. Пантер болса, бұл жерде прям әдем болса. Ливан алу керек негізі қарандар. Қандай позиция. Бахрейн солы неуз қалды. Рестрим, телеграмға жазым ғой жігіттер. Телеграмға жазам бәрін. Сілтемен жіберем. Стрим ашқан кезде. Сол үшін телеграмға жазылыңдар. Бүкіл осы сілтемелер, ақпарат, жаңалықтар бәрі телеграмда. Сол үшін айтам ғой жазылыңдар деп. БФ-тар гражданство алды. Бахрейн. Негізі Ресейден ғой олар бәрі. Неос, кімдер? Фризер, Чудо. Кім тағында? Препод. That's the first time we've seen them this way. But yes, they are. Let's see if it is enough to pick up all of the frags. I think that's also the second necessity that they need. Pick up all of the frags that you have remaining, which would be, I wanted to say 5, now 4 players. Так, лайк басу керек жігіттер, қыздар. 160 онлайн. 120 лайк. Found himself an odd airdrop to top things off. But the worst case would be now if the rest of the players do eliminate themselves. Так, Неус естіп тұр, клевері. I think he knows exactly where Bahrain is coming from. Так, болды, Неус минус. teammate, that's light. Негізі әдемі келе жатыр. Жақсы матч. Монғолияны жапты, ПТС берген жоқ. Бахрейнді жапты. Енді Ливан топ алу керек.
pops him down. They know it's at least Zakariya, knocked maybe 2 of them. Mason, Hasan. Just trying to get the pre-nade out. He might do a İlk good bunch of kantağı damage with götürürüz. that. He does. The DBS Tak, is in late. hand. And he misses the first 2. That's crucial. Sanşaq bu жерде. Easy opening, and Lebanon will sell it. 1-2. Екі де өз қарсы бұл жерде. And now all they have Şey, бірге кірді ғой, бірге пик жасады. to get themselves a 10 placement points. Yeah, and you can tell they they really want to find him. They really want to make sure. Мен бүгін ғана аштым, бірінші күн ашқан жоқпын, болған жоқ стрим қазақ тілінде. Рұқсат болған жоқ. He can easily face them. He knows it's Lebanon. Бүгін санықтан кейін. Of qualifying, and they're not in direct competition. So even if he only gets one single flush, which is still very realistic, that would already be worth it. So just go for the absolute maximum. You do not need to deny, and I think. Орысша мен мысыл сот алдым. Оны бөлмеймін, ол сұраған жоқпын айтпақшы. Негізі сұрау керек. Қысада ойнаса негізі әдем болушы еді. The gap is there, the gap exists, and it might not be in your hands anymore at this point. You might want to maximize your performance, but you also have to realize that there's a lot of teams in front of you. Қайсы Қазақстан қай команда? Қазақстан деп жазылып тұр. Қазақстан ұлттық құрама командасы. Which is what gives them a chance here. Bit of dancing going on as well, bit of having fun. But that's giving Uzbekistan a chance. Өзбекстан протесттан шығып жүр дейді. Яп, Өзбекстан агрессивмен ойнап, қазір осы картада. Олар бізде нешінші орында? Осы матчтың алдында 54 протест болды. Қазір қанша? Топ 2. Yeah, but is it as crazy as riding a lion? Obviously not. 8 kill, топ 2. 6-14 протест қосамыз. They're having some fun with it. I love to see it. Lebanon is having some fun with it. They finally picked up a good game. And now they're winning. 4-ші орынға топ 5-ке кіреді қазір. Өзбекстанда шанс бар. Really hasn't seen him. So now Zakaria, he's put up 4 frags this game alone. 9 for the whole of Lebanon. And that makes 10. Chisan picks up the win for Lebanon. That is an anticlimactic finish if I've ever seen one, but then again it is a team that we haven't had on the cards at all, and that makes it all the more interesting. Lebanon Intriga var. Points in match number 9, ladies and gentlemen. It is one of the last Aaron goals we were going to have in Group A. So, we said it during the game. Is it going to change too much? We'll have to wait and see for the overall leaderboard. But at least it's a sign of life from Lebanon. Something that we've been missing throughout the entirety of this tournament. Бізге жақсы негізі. Ливан үлгермейді бұлар камбэк жасауға. Былай үлгермейді. 3 матчта, бүкіл матчтарда не топ 1 алу керек. Осындай 10 киломен. Былай жолдама алмайды бұлар. A lot more to come if they're going to be a contender, but they have picked up a lot of frags this game. Mongolia kill жасады ма осы картада? They have proven to be a big obstacle for some of the big teams in the lobby. They basically single-handedly dismantled Bahrain, fellas. Yeah, that's actually, we haven't really talked about this too much just yet. The way Bahrain... Навиға келген 2 ойыншы жоқ. Жоқ ақпарат. Болса телеграмға жаздым. Destroys them and also clears out everyone else. So that wasn't just a fluke. Lebanon genuinely was better than everyone else on that edge. They were fighting it better, they have more control. They were also playing it very risky, which obviously, understandably, with the leaderboard situation, they can and have to. But yeah, it's just so surprising because we haven't seen that at all. 3 матч қалды. 3 матч қалды жігіттер. Шаққана матч. Топ 2 команда финалға шығады. As of right now, with Bahrain having a good game again, it's really going to come down to, as you said, to that second spot. Who's going to get that second 100%. Spot? But Bahrain, it's just not to be stopped. They've literally had every single game. They literally had a good game almost every single game of the tournament. So yeah, it's not supposed to stop. And yeah, it's a 100% fight for second place, and that makes it a little bit simpler. It makes it a little bit easier to think about. But
Lebanon did what they could this game, and they put up the numbers to push them a little bit closer. Not the best game for Gringo, apparently. I'm not sure if those stats are bugged or if he just actually couldn't really get anything going. But he was there. He was there. You know, he was winning with the team. But yeah, we will see once the standings come up. We will see that this was another banger for Bahrain. And not only that, but they made sure that both Kazakhstan and Mongolia had bad games respectively. And that's what комментаторларда айтып жатыр. Я қызық. Так, bizkiler 5 ПТС алды. Монголия 2 ПТС. 2 ПТС айырмашылық болды. Қазір 5 енді. Енді 5 ПТС айырмашылық. Көп емес бұл. Бірде келе жатыр десек те болады осы жерде. Монголия мен Қазақстан бірде келе жатыр. To give you guys an idea on how strange that is, they started there with 12 points. I'm not even sure if they had 20 points before this game. They had 18. Топ алу керек, топ керек. They more than doubled their points with this single game. And that is so Жақсы топ керек. Аты валидол болады. Қайтадан. They were one of the teams that I said we should take a focus at, like we should look at before the tournament even started. And to see them now just barely scratching that 7th, 6th place maybe is, I don't know, it's weird. Well, maybe they can save some honor, maybe they can come back a little bit today. Бір жақсы топ келесі матчта и қалған матчтарды стабильно ойнаса, бірақ әдемі болса еді. The ones that might make me eat my words, you know. I was saying it's just Bahrain, Mongolia, and Kazakhstan. Maybe Uzbekistan is the one to prove me wrong. They put up a really good performance in this one, and if they continue on their path, then they have a good chance for today. So they're one of the teams where we don't have to imagine miracles for them to qualify. We just have to imagine Braziliya kim bizda? Over average. Match summary: 44 smoke grenades. It's not a whole lot. Көрейік қазір. Азия, Европа, Америка квалификация. Америка білмеймін. So I'm not so surprised. Not a lot of teams also rotating on vehicles, or at least a lot of teams rotating vehicles, but not a lot of teams rotating on vehicles right next to each other. So I'm not surprised to see almost no one being taken out of vehicles. Match summary. Let's take a look at some of these most important categories. It is indeed Lebanon, but also it is Uzbekistan, and that's maybe even more surprising to me because I thought most damage that was surely going to be from Lebanon. 7 Қазақстан, Uzbekistan, who's had the highest. 83 Mongolia 78. And well, to be fair, they did have relatively lengthy fights, so maybe that's where it comes from. Let's take a look at the match MVP though. Chasan, 5 elims. We saw him pick up the last one there. Я бірінші картада топ бір алды. Енді тағы да бір жақсы топ керек бізге. Валидолсыз. Испания, Франция бүгін ба не? Ертең емес па олар? Maybe they can come back. We'll have to wait and see. I'm not biting my I'm not sure how the saying goes actually. I'm not waiting for it because we'll have to wait and see. But 5 kills for him, whole lot of damage to boot, outperforming Hardboy from Uzbekistan, and that's considering that Uzbekistan started fragging a whole lot early. Бүгін екен. Couldn't agree more. Hardboy though. Done again, especially for the Uzbekistan roster. Франция? Да, Испания. Испания деймін. The Uzbekistan fans in the chat, we've got plenty of you guys today. Absolute massive PUBG Mobile region. Қызық матч болды. I think жоқ, бұл жерде пенальти ешқандай болмайды менің ойымша. Қосымша уақыт та бермейді бұл жерде. In the end can make the difference between qualifying and not qualifying. You know, if you do have the support, if you know you have hundreds of people cheering you on, maybe that gives you extra amount of boosts in that late stretch of the tournament, which is what we're going into right now. The last 3 matches are coming up, do be reminded. Last 3 matches coming up as we have a bit of a runner-up situation on the leaderboard, I think. We're going to head бүгін. Испания, Франция. Так, Қазақстан екінші орында. Так, осы жерден былайна хоп, істейміз да былайна хоп. Скрин жасаймыз.
second place. Bir Telegram'a жібереміз. Just barely. 5 points ahead of third is not a whole lot, Alex. Yeah, not a whole lot, no. What is a whole lot is Bahrain and Mongolia, the difference between them. It's, yeah. We said it was going to be almost impossible to catch them. At this point it is. It's almost mathematically impossible. So, not surprised. Бұл 9-шы матч Not бізде. surprised at the slightest to see Bahrain already securing the Аяқталды. qualification. Енді тағы да 3 матч. Тағы да 3 матч. 6 points. Excuse me, 5 points. Так, Иордания ғана жақындады. 71 бітіс. Өзбекстан 5-ші орынға міне көтерілді. 68 бітісімен. Палестина 63. Шанс бар әлі. Таджикстан, Палестина, Өзбекстан, Иордания. Шанс бар оларда. Ойнайды по-любому. Ливан білмеймін. 3 матчта. Жоқ, шанс жоқ қой Ливанда. Не үшін ойнап жатыр? Түркменстан. Оларда да шанс жоқ. Біздікілерде топ 1-ге шанс бар негізі. Топ 1-ге шығуға болады. Not the flashiest game 3 from them, but so far overall across the day they've outperformed. They've put themselves in the spot, and they are now the team to beat. We will have to take a look at the next 3 games to really know who's going to qualify. But ladies and gentlemen, we will head into a very short break, and we will be right back for match number 4 of the day. Ну, Франция что-то прям қатты ұнаған жоқ ойындары. Испания ұнады. Турцияны күттім негізі, блин. Жалко. Ноль ПТС бұл не? Эмираты. Жоқ, олар түр таққана матч ойнады, короче. Ойнаған жоқ десек те болады. 2 команда, осы группадан 2 команда алады жолдама финалға. И тағы да Б тобынан бізде 3 команда жолдама алады. Ну, Түркия. Чисто на характере ойнады ғой Түркия бұл жерде. Испания, Голландия примерно финал. Испания, Голландия негізі. Жақсы финал болсын. Испания, Голландия. Бес минутта 5 минут үзіліс бізде. Келесі матч 5 минуттан кейін басталады. Мен де кішігірім үзіліс жасайын, матч басталған кезде қайта ораламын.
Мен де қайта оралдым. Ассалаумағалейкум баршаңызға. Ford Esports IESF іріктеу турнир. Регионалдық квалификация бізде. Шешуші күн 3 матч қалды. Қазақстан 2-ші орында келе жатыр. Бірінші орында Бахрейн, 2-ші Қазақстан, 3-ші Монголия. Топ 2 команда өтеді әлем чемпионатына. Bahrain, who is sitting at the very top of the leaderboard. Any upsets that are to be coming our way, Kobo? Any ideas? Any predictions? It's getting hard, man. Prediction. Kazakhstan ötedi. The games are becoming more and more crazy, right? We have more and more teams that are just going all out, like Lebanon did last game. We have more and more teams who can't seem to get anything going. We have a Mongolia that was crazy consistent on day one, who came into day one. Just looking at that leaderboard in second place, right? And now been passed by Kazakhstan, who had 17 points to catch up. So really expecting coming into the day. And I'd say the big upset so far for me is definitely 100% Mongolia, right? They came in 1 point behind, and now they're looking so flat and so unsuccessful in pretty much everything they do. Yeah, couldn't agree more. Let's take a look at these overall standings. Really post-match 9 Bahrain, as we said, 107 total points. 3 on Kazakhstan, 78 Mongolia. Jordan, who was third before Mongolia, Kazakhstan, I believe, was fourth. Бахрейнға жету үшін бізде 20-24 бітіс керек. Бір матч негізі. Топ 1 14 килл. 14 килл енді білмеймін бұл жерде. Максимум 10 килл жасап жатыр командалар. 14 деген 14 килл деген енді білмеймін. Болады негізі жасауға, бірақ агрессивмен ойнау керек. I think doing the same as what they have been doing is pretty much the recipe to success for them, but it's pretty hard to pull off consistently, right? They are losing members every now and then because they go so aggressive. They go so aggressive early when they can. They love taking. Монголдар жауап топ бір алса екен жақсы дейді. Бахрейн мен Монголияны жауап топ бір алса пушка болады. Тағы да 3 матч қалды жігіттер. Тағы да 3 матч. Жаңадан кіргендер лайк басып жіберейік. Жиналайық. Қазақстан алға деп біздің жігіттерге қолдау көрсетейік. Кірет трансляцияға. Былай да былай по-любому кірет. Көрет. Чатта, так что. Поддержка берейік жігіттерге. Қолдау көрсетейік. Жақсылап. Ақтауға ема. Енді барғым кеп тұр. AXZCER, Puncher, PSIX және BEKA. Осындай состав. Қазақстанда. Алға Қазақстан деп, осылай. Жазып. Қолдау көрсетейік. Ассалаумағалейкум бағлан. Аузына астына тай. Топ 1 керек бізге. Топ 1 керек. That's mental, right? That instantly bombards you up there and makes you really hard to catch, and they kept playing the same game all day yesterday or the day before yesterday. We highlighted them. Қырғызстан финалда жігіттер, Қырғызстан финалда. Оларды тікелей шақырылған. Just barely grabbing a few placement points here or there. They had a reasonable game 2 where they just overstepped a bit in the fight in the apartment. Other than that, they've really just not shown it. That's hard to come back from. That's hard on the mental. That's hard
to convince yourself, okay, what we're doing is the right thing, right? Because sometimes you might be Sadece жоқ. Современный трейд дейді. Аузына торт, астына форт дейді. Much easier for a team like Kazakhstan or even a team like Uzbekistan, who's just really hot on the heels right now. But you have to Қазақстан алға. right, on that Mongolian squad. Топ 2 өтеді. Absolutely needed to make it to the World Esports Championship. So Тука қалай болдың денсаулық қалай дейді. Әлі. Короче, менде не, бронхи. Жай емес, короче. Very surprising to me that they didn't start off with the performance that we've now been seeing. They've been struggling with placements. Out of all of the things, it's been Көп жүрем примерно мен әлі. Necessarily come super surprising to me because honestly they've been struggling in recent times massively in the international scene. Like that lineup, they've gotten last place in PMSL this year. Just to give you guys a perspective, that's been a lineup who's been dominating the European scene for so long, dominating in the sense of always being top 4, top 5, maybe top 6, sometimes even better than that, significantly better than that. So I was very surprised to see them struggling for the first time. So this hasn't been new to me. But in this lobby with 10 teams against lesser, that's where you're struggling as a team that's played the top 4 national scene for the last 4 years. That's what's surprising to me. So I want Қашан болады дейді. Ноябрьда. Финал ноябрьда. Рият қаласында. They'll have to show us, and they'll have to show us now. We are about to head into the last angle of the tournament for all these teams qualifying today. We have game number 4 of the day, game number 10, that should be, of Group A for you guys in just a few seconds. And it's not only game 10, it's also the third last chance for anyone to make any sort of moves on the leaderboard. Right now, Kazakhstan is qualifying. Right now, Mongolia is playing catch-up. Достар көрсету екен екеуі дейді. Жұмыстары ғой енді. Ал, матч басталды. Бісміллә деп. Алға Қазақстан. BEKA, AXZCER, Панчер, Псих. Разлет бізде Джорджи бұл жақтан Наварепка жаққа. Біздікілер Милтаға түседі. Бахрейн, Наварепка. Сосновкада бізде кімдер болу керек? Өзбекстан. IESF, Монголдар бізде Төмен Жоршық. Қазақстанда Түркменистан. Өзбекстан. Өзбекстан қарандар. Бізде Северныға түсе ма? Солай шығар. Рожокта алдыңғы матчты бізде контест болды. Бірақ қазір бір ғана команда көріп тұрмын. Таджикистан. Рожокта ұлт жинайды. Так, Рожокта кім бізде? Ұқсайды екен тулары, осы Палестина мен кім? Кім бұл? Троу, Рагнарёк, Лейт, Miracle. Екі күн. 12 матч, 6 матч күніне. Бүгін 3 күн. Бәрі бүгін шешіледі. Осы. 3 матч қалды. Осы матч и тағы да 2 матч. Осыдан кейін. Қырғызстан финалда. Тікелей шақырылды. Финалға. Себебі бұл алдыңғы жылы чемпиондар. Чемпион болдың ғой алдыңғы жылы, сол үшін тікелей финалға чемпион ретінде. Иордан және Палестина, болды. Так, біздің жігіттерді көрсетіп жатыр, Мельтада ұлттарын жинап жүр. Так, оң жағында қарандар, Ливан жүр. Алдыңғы матчта болды ма олар? Так, біздікілер біле ме? Ливан туралы. Kazakhstan, on the other hand, Bahrain, they are once again far away from this circle. But remember the last time I said that, I think Bahrain got themselves a double-digit kill. Иордания кішкентай жұлдыз бар дейді. Оны көріп тұрмын мен. Ұқсайды енді. На группада команда неге аз? Осылай бөлінді командалар. Себебі енді
басқа командаларды осы группаға қосса, бұл нечестно, серверде пинг болады бұларда. Сол үшін ана группада 18 команда, мына группада 10 команда. Because there is a few teams on that leaderboard that the production team is showing us on the right. There is a few teams there that really just can't qualify anymore, if we're being completely honest. And those teams can always throw a spanner in the works, do something crazy, you know. They might just run at you on your loot spot. They might try to cut your rotation in an awkward spot. So серверға байланысты ғой. You gotta be really careful about what you do. Careful indeed. Дұрыс емес қой, бір команда 40-30 пингпен ойнаса, и басқа команда білмеймін, 150 пингпен ойнаса. 5-6-7 frags, depending on how the rest of the teams perform, could catapult them up towards that qualification spot. If Kazakhstan shows us anything of the sort. Сізде алмай стрим аштым ба дейді красавчик. Рұқсат, осы санықтан кейін рұқсат берді. Стрим аштым. Бірінші күнді негіз желание болды стрим ашуға, бірақ рұқсат та болған жоқ, плайнында қатты жөзеліп отырдым. Сол үшін ашқан жоқпын. Бүгін бөлмөл нормально болады. Турнир онлайн, дәл қазір онлайн. Финалға өткенде уже Рият қаласында өтеді. Real situation where you want to think about points as a player is when you're trying to take out teams that are right. Bilmiyorum қайда. You're trying to take out the Kazakhstan that's right in front of you. You're trying to take out the Mongolia that's really catching up on your heels. So that's where you want to be thinking about points. Арабтардың стрим көргім келмей тұрған дейді. Арабтарда бармайды стрим. Ағылшын тілінде ғана емес па? Also one of the teams that's been in the middle of the tournament, at least I want to say. Ноябрьда болады финал. Ноябрь. 11 ма? 11 болу керек. Телеграмға жазам. Анонс болған кезде. Неге Бахрейн білмеймін оны, білмеймін. Менде таң қалдым негізі Ресей азаматтары, БФ, бәрі, Неос, Чудо, Фризер. Бахрейнға ойнап жатыр. Риятқа баруға желание бар ма, Дука? Конечно бар. Любой ланға. Арманым, мақсатым. Әлі ондай үлкен пландарда болған жоқпын. Өзбекстанға барам осы. PMGO-ға барам. Бұйырса. Спонсор бар ма Риятқа дейді? Жоқ. Спонсор жоқ. You have no idea, and it gets really, really hard. So hard to say. Через зубайланы жетуге болады дейді. Так, ал, картаны көрсетіп жатыр. Бұл жерден де асықпай ойнауға болады. Тоғыз ғана команда. Gotta be honest, I think Bahrain is not going to expect that. The only good thing I see right now going for Bahrain is if they delay it just a tiny bit. First of all, maybe Jordan is going to rotate away, and second of all, they might drive into it one by one. Instead of everyone just driving on and getting obliterated. They will at least have the opportunity to still play this game as a three-man. Так, Палестина, Таджикистан қазір. Файт болуы мүмкін. Гадкада позиция үшін. Бірақ мен ойымша ерте сияқты. Қаншама ойнайтын жер бар енді. Зонада қаншама позиция.
anyone else is still crossing the bridge. It's a hard game to play, right? Только спонсор. Болыңдар спонсор маған. And you never know when the right time is to call it off. So they go a little bit early here, maybe. What is that? Absolutely sat him down. That's a pull-up potentially to Decisive. Так, міне бір спонсор бар уже. Каспиге 606 теңге жерді. Болады. Жігіттерге сәттілік деп. Рахмет, рахмет болады. Алла разы болсын. Организация Реал Мадрид. Мені білмеймін осы. Қазақстан организациялар шақырса екен. Авангар. Өте прайд. Рух бар, слай бар. РМ дегенде Реал Мадрид қой іріктеу турнирі ойнады. Осы текпен. Жігіттер. Қазақстаннан командалар ойнаған кезде Реал Мадрид болып ойнады. Так, прок жаман емес. Он жаққа. Харстифте емес. Ең бастысы. Тауға мініп негізі. Әдемі. Тауға мініп ойнайды. Ақпарат жинайды сол позициядан. Ары қарай уже келесі прокты күту керек. Рухқа риски өтті ма? Иә, риски өтті. Көрдім оны. 9 командасы күш жоқ, ондай жоқ. Флайда бұлай қызық қой. Біздің жігіттер ойнап жатыр. Жай ғана команда емес, Қазақстан ұлттық құрама командасы ойнап жатыр. Бұл жерде скучно болмайды. Тұққа ниетіне жет. Атышы. Лайк басып каналға жазылайық жиги дейді. Дұрыс айтасың бағам, дұрыс айтасың. 9 команда 36 ойыншы бізде. Ақырындап өздеріне ойнайтын позиция. Вот, Таджикистан, Палестина. Сіклер зонаға кірді. Маған Ливан қызық болып тұр. Қалай ойнайды екен, қандай ротация болады. Тау жаққа ротация жасса, негізі ротацияда біреуін екеуін шешіп, ары қарай тағы да біреуін екеуін поза шабуға болатын сияқты. Осы Ливан, иә? Бізде Липовка мен Милтапауыр жақта лут жинады. Қарақалпақстаннан сәлем дейді. Уағалейкум ассалам. Нави өзгерістері болады мекен дейді. Анонс күтіндер. Сразу бірден жазам ғой телеграмға шығарам постты. Қайсы риски? Контент-мейкер ғой риски. Қателеспесем тиктокта стрим жасайды. Я стример ғой, стример. Контент-мейкер бұл стример. Ассалаумалейкум жігіттер, Қазақстан алға. Уағалейкум ассалам. Алға ғой, алға. Тек қана алға. Так, IC. Монголия Эверест жақтан алса, Эверест жақсы көреді Монголия. Так, бір килл тауы алды Монголия. Палестина не істеп жүр мына жақта Тимон? Адасып. Соңғы емес тағда осы матч, тағда 2 матч осыдан кейін. TikTok 160к дейді, YouTube 100к, мықты. Так. Кім дейдіндер осы? Звездочка, жұлдызы бар. Иордания, иә? Иордания. Жестко кіркетті Иордания. Оларда шанс бар айтпақшы, Иорданияда 4-ші ма, 5-ші орында болды осы матчтың алдында.
as we said, it's an important time now in this tournament, in this qualification stage, to improve. Jordan has fought their way in now. Так, Өзбекистан бізде қайда ойнап жатыр? Изумрудкаларда, иә? Иә, сол оң жағында үстінде. Қасында кімдер? Түркменистан. Сплитпен, Монголия тағы да сплитпен де берес жақта. Біздікілер сплитпен Рожок жақта. Ливан зона ортасында негізі. Кім бізде? Бахрейн. Зона оң жағында астында. Аркрет қарсы немесе Бахрейн қарсы бұл жерде қазір. Келесі прок. Менің ойымша. Зона бірақ қатты жифт болса, сол жаққа астына, иә. Кімдер Бахрейн кіркетеді ана кемпқа немесе хайграунд. Біздікілер сол жаққа берсе зоны білен қиын болады. Он жаққа берсе екен. Тема болушы еді. Осы Аркрет, Өзбекстан мен Қазақстанға берсе, прям кайф болушы еді. Жоқ. Ана кемпқа кіруге болады. Кемп зона он жағында. Тез кіру керек бірақ. Бірақ кірмейді хайграундта ойнауға болатын сияқты, асықпай. Ливан бұл жерде сплит үшін қазір жазылайтын сияқты. Кімдер? Монголдар келеді қазір ана кемпқа, дұрыс деді Ливан бір кемпқа дейін алды. Ана кемпқа қазір монголдар кіру керек. Так, зоны қарандыра оң жағына ана кемпқа, бір кемпқа Өзбекистан келе жатыр. Тағы да кім? Жоқ, Түркменстан барған жоқ. Біздікілер зоны шетінде ойнай береді. Нормально. Қатты маңызды емес ана кемп. Ойнайтын жер бар. Бахрейнді стаса қазір. Керемет болшы еді. Хотя бы біреуін екеуін Бахрейнін. They will take down, I believe it was Clever. So Jordan in a little bit of trouble. I think they didn't. Топ 2 команда өтеді финалға. Лаңға барады. Осы группадан. Б группадан 3 команда. Түркменстан. Иорданияға бермеңдер шкилларды. Түркменстан. Өтініш. Иорданияға бермеңдер. Иордания бізге жақын ПТС-пен. Лан дегеніміз бұл аренаға жиналады командалар. 16 команда аренадан ойнайды. Бұл лан аренада ойнайтын. Онлайн бұл үйден ойнайды. Right now, it's not happening just yet, and they're even taking fights on the other side. There's Palestine as well, trying to knock on the door, trying to make this as hard as they can. And Turkmenistan are suffering under their split right now. Riyadh қаласында өтеді. They wanted to take, and they will have a hard time regrouping on this. Well, I'm sure it's going to be possible. Такай. Ойнайтын жер бар, AXZCER'да. Ана жерде. Или жоқ болу, 4-ші прок негізі. Мына жақта бұлтыр бұрот, Блин, Иорданияға бермеңдер шкилді. Уф. Көмек келді. Так, не болып кетті мына жақта? Комментаторларда түсінбей жатыр мына жақта не болып жатқан. Рагнарёк Miracle Late. Клеверді жоғалтты, 5 килл бар. Продакшн жақсы маған ұнайтты осындай. 3 картинка қарандар. They might have thought that the opponents were much closer in those smokes or something like that. Maybe a bit of a miscommunication, but Aito goes way too far there, and yeah, like you said, it's got to cost them. Now the nades are being lobbed out. Some of them landing, some of them not. Бізге жақсы қазір хайыларын бәрін құртады. Түркменстанда, Иорданияда.
Так, мына жақтан үшінші пати келді. Түркменистан, ай, бутербродта қалды. Кім? Ай, моңғолдар қазір мына Иорданияны да, Түркменистан заводын сияқты. Онда Түркменистан шабуылдап ойнаса қазір. Жақсы болушы еді. Моңғолдарға себеп бермеу керек. ПТС. Моңғолдар үшінші орында келе жатыр қазір. 5 қана ПТС айырмашылық. Біздің жігіттер екінші орында, моңғолдар үшінші орында. Ой, рекламза долбаусы. 40, hello my brother. At least Ragnarok doesn't have any more How are you? in his backpack. That means at some point they will need to run. If they do, Алға дейді 40. Ай, тигр. What a nade. Так, псих. Фризерді қуатты. О. Бұл маған ұнап Контроль бар негізі. Вариативность көп біздің жігіттерде. Соның оң жағын, Зиол қарандар не істеп жатыр, Үшеу зоның сол жағында ойнап жатыр, міне, Kills деп, Түркменистан жаққа, Иордания жаққа, Зиол ақпарат жинап жүр зоның оң жағында үстінде. Абайлап ойнау керек біздің жігіттерге. Прямойға реклама тығып қойған қатеға дейді. Менде емес, бұл ресми трансляцияда қойыл. Ragnarok is just running over this. The Bison's out, the SMGs are there, Chappie finds one. It's an absolute mess. It's a 1v1 now. Lathan Miracle actually making this a 1v2. And it's looking like they can clean it up. Жарет, бұл жерде Иордания лучше алсын. ПТС-тарын. Моңғолдарға бермеу керек. Так, Моңғолия бір килл. And Turkmenistan really will be the team to be eliminated. I don't know. I thought they had all. Мен де білмеймін, не істеді Түркменистан. Так, моңғолдар қарандар не істеп жатыр. Ой. Панчер, BEKA, ойландар, BEKA, нокта болды, панчер. Білмеймін бұл. Ой, хорош, кім? Закария көмектесіп жатыр. Ливан көмектесіп жатыр. Бекін көтер ала ма? Негізі IC позиция ондай мықты емес. Мықты деп айта алмайым. Кете ма бұл жерден? Или бара ма, пушпен бара ма? Пушпен бара жатыр біздің жігіттер жаққа. Зиол панчерді құлатты, псих құлады. BEKA AXZCER. Бір қайы BEKA. AXZCER. Хорош. Пуш. Зиол. Соло Зиол. BEKA. Драбаш қолда. Ай жарайсан. Хорош. Тікелей қарсыласы жапты. Хорош. With almost no elimination and almost no points, we still have 6 positions remaining. And if that isn't an upset, I don't know what is. Mongolia 3 points only. I think they have Тема. Жарайсыңдар жігіттер. Так, енді кім? Иордания бір жерде. Иордания әлі картада ма? Иорданияны жабу керек. That's no problem. You've put in the work today already. You are to be excused, as we have Bahrain with just a single player left alive, left standing. Иордания, хорош, лови башат қазір. Ливан ала берсін. Килл жоқ бұларда. Ливан алса топ бір ала берсін. Так, біздікілер зонаға кірді. Жолдың бойында әне. Трактор жаққа кіргетті. Ай, Палестина позициялары. Жақсы, хайгрантта. Біздікілерге килл берсе, осы Палестина. Тура біздің жігіттер жаққа бара жатыр. Давай, 2 килл тағы да бізге. Керек бізге 2 ПТС тағы да. Давай, Тимон, Дрим.
BEKA, давай. Күтпеді. Мыналар да кетті. Жарайды, нормально. Монголияны жапты ең бастысы. Так, біздікілер 5 kill ма? 5 kill. Mongolia 3. Placement and an elimination. Kazakhstan only 5 this game. Palestine only 3. Валидол, by the way. Opening the door for Uzbekistan. Иордания I don't think лидер. this game is free for them at all. I think this is still a pretty hard game for them to move out of their compound. But if Кім Lebanon Бахрейн тағы да жүр just картада, a е? tiny bit, if they lose a player here or Өзбекстан there, тағы да. that could be all that Uzbekistan need to close that gap. Походу соңғы матчта шешіледі бәрі. Валидол қайтадан. From the Jordan players, but let's be honest, if Lebanon even loses a single player without getting essentially all frags, this is not the outcome they wanted. They need to pick up everyone right now. Ливан тағы да топ бір алу керек. Has already found himself a pretty good spot. He just has to be careful. 3 kill, е? И тағы да 6 kill бар картада. Ай, чудан тауып алды. Look at the taps to the smoke. Хорош. Just guessing. Ragnarok sür әлі. Finding out there's a good bit of damage. Ragnarok және Өзбекстан. In the end. And Вот, it is Ragnarok Jordan минус. finally go Енді down. Big 4-ке game, 4. big game for Jordan as well. 4-ке 4. 8 elims. Өзбекстан енді білмеймін бұл жерде қиын болатын сияқты. Бір позициядан қазір ойнайды 4-еуі. Fifth. Ал Ливан болса қараңдар сплит. Shifted Бүкіл зона Ливанда. to the 4 versus 4. Сплитпен ойнау керек Ливан қазір. Good send to the single mansion has brought them into placement points. But if they really Иә, want бүгін it, шешуші күн. then they really need this. 2 қана матч қалды. Осыдан кейін тағы да 2 матч болды сонымен. Топ 2 команда финалға шығады. Иордания ПТС-тарын жинап жүр. Гонкоңға қосылады қазір олар. Өзбекстанда. Бірақ Өзбекстан қазір шанс жоқ бұл жерде. 2 days ago, now today, they need it. If they win this game, they're so close to get a potential qualification to Riyadh. And the first knock has happened indeed. First knock doesn't go their way. Circle hasn't gone their way. Aslında böyle de болатыны білгенде стрим ашпайтын еді. They can, but they need more space. They need more ground. They need to get closer and they need to find big openings. Taking down a player here. Так, жаңадан кіргендер. Лайк басып жіберейік. Бізде онлайн уже 300-ге жетті почти. Лайк басып, чатта қолдау көрсетейік біздің жігіттерге. AXZCER, Puncher, PSIX және BEKA. Қазақстан ойнап жатыр бұл жерде. Клуб емес. That you do not want to face, but then again, if it's not enough to actually get to the buildings, then what is it all for? And you can tell there's gaps now. You can only have so many small. Қазақстан ойнап жатыр жігіттер. Қазақстан. Takes down the second Uzbekistan player. It's just hard. Так, келі стапок нокта, фрагер, хардбой. Көтерейін деп жатыр, бірақ бұл жерде білмеймін. Трактордың қасында қазір тоқтап. Так, 5 kill. Жоқ, 5 kill емес. Тағы да топ 1 Ливан, ма? Ливан 8 kill, топ 1, 18 ПТС-та. That's the second game in a row. We said maybe a miraculous run was gonna be possible. Now that actually is possible. The second almost 20-point game from Lebanon. Валидолсыз болмайды жігіттер енді. Бұл әлем чемпионатына шығу үшін бұл жерде ойнап жатыр командалар. Финалға шығу үшін. Craziness around the chopsticks as well for the majority of that game, PSIX. But in the end, it was Jordan that cleaned it up. It took them a long time. But they were finally able to clean it up. We're finally able to... Иорданияда, иә, бұл картада ПТС-тарын жинады. Таблица қызық болып тұр енді маған. Топ 6-ға кетті, біздікілер. 1 ПТС плейсмент. Или 2 ма.
stuff. Really, really good fights there towards the eastern side. And also, Kazakhstan has just been really solid today as well in the fights. They just barely make any mistakes, and especially against a team like Mongolia, they were pressured not only from Lebanon but also from the zone, so they did have the massive advantage. But then also Қырғызстан финалда жігіттер, финалда ойнайды, тікелей бұлар шақырылған. And you said that you think it is between Mongolia, Kazakhstan and Bahrain. So бұл жерде Нави емес жігіттер, Нави емес. Бұл жерде Қазақстан ойнап жатыр. I'm not sure if they have, but they're certainly not looking like it's not looking successful at all. Chasan, 800 damage. He's been a big point for his team today. He's really pulling up the numbers. He's keeping the Lebanese dream alive. I'm saying that with a bit of a smiling eye because I'm not sure if it's actually possible. I'm not sure how mathematically possible it is, but they're certainly doing all they can. A 20-point win into an 18-point win. 7 ПТС біздікілер. Монголия 4 ПТС. 5 ПТС айырмашылық болды. Енді тағы да 3 қосамыз 8 ПТС. 8 ПТС айырмашылық. Монголиямен. Өзбекстан, Иордания еді. Маған қызық болып тұр. Бұл командалар ПТС-тарын санаған жоқпын мен. Онлайн жақсы екен. Әрине. Салам алейкум, Ерш. Қалайсың? Palestine with 6 maybe is something we got to talk about. Bahrain with 5, Mongolia with 4, but also Turkmenistan. Флagzerish эффект нафт и тағы да мүмкін прокси қосылады, мен ойымша. The 13 points that they gathered was almost exclusively because they fought everyone else in the ridgelines in the open field. And Turkmenistan, I want to say, had the advantage. Прокси жақсы ойнады бұл мысалы кісі, мен алушы едім по-любому. Хотя бы 5-ші ойыншы ретінде. I feel like they will look back at this and be like, maybe that round was meant for us. Lebanon really, yeah. Points only with Jordan picking up 13. They will still stay in contention with these 5. Heroi қосылды осы сезонда бізде PUBG Mobile'да. Spirit, Team Spirit, кім тағы да. Осындай сыбыс естідім, G2 қосылайын деп жатыр деп көрдім бір жерде. PUBG Mobile'да нормально бізде организациялар, мықты организациялар қосылды осы сезонда. Санукия бірінші матчта біздікілер топ 1 алды. Дуо, қателеспесем дуо. Опытный игроктар Ливанда негізі. Емеяда ойнайтын ойыншылар бар. Закария деген ойыншы, мықты ойыншы. Хасан. Топ 2 өтеді финалға. 2 матч қалды бүгін осы шешуші күн. Бахрейн бұл брутфорс состав. Ресейдің азаматтары негізі. Бахрейнға ойнап жатыр. Білмеймін, қалай неге ақпарат жоқ. Шанс әрине бар шанс. Екінші орында келе жатыр біздің жігіттер. Бірақ валидол. Осы 2 матчта кімдер жақындады бізде? Өзбекстан, Иордания. Монголдармен бірдей келе жатыр. 8 ПТС айырмашылық. Біздікілер 2-ші орында, монголдар 3-ші орында. Қазір тағы да Иордания мен Өзбекстан қосылады гонкаға. Осы. Бахрейн айтпақшы қанша ПТС шығарды осы матчтан? Только совместно стрим қашан жасаймыз. Нені ашамыз? Қандай стримді ашамыз? Тек КСК-ны ойнайым.
elimination potential, but at least Lebanon. Коллега рейн қайда дуку білмеймін, жазған жоқпын рейнға. Өзім ашып алдым вообще даже. Планда болған жоқ негізі стрим. Өзім қарайым деп отырдым. Lebanon is up to 7th by There's tripling good their soccer. points within 2 games. Some crazy stuff from Lebanon right now. But the top is Алты бітті істейді. Иордания 3-ші орынға көтерілді. Монғолия 4-ші орынға құлады. 22 бітіс керек бізге. 1-ші орынға шығу үшін. 2 матчта болады топ 1-ге шығуға. Топ 1-ге ойнау керек жігіттер. Иордания, Монғолияға қарамау керек. Өзбекстан тағы да қара 5-ші орында 76 бітіс. Палестина да гонкада. Я топ 1 керек прям. Бір жақсы топ керек болып тұр. Өзбекстан бұл кімдер ғой? Эвересттің жігіттері. Гелиус, Хардбой, сосын кім тағы да еуімі. Тапок. И кім тағы да? Фрагер, е? 4-шісі. Фрагер болу керек. Бірінші күн Монғолия. Take a look at Miramar in just a couple of minutes, but first of all, a very short break before we go into match 5 and 6. Once again, Miramar. Stay tuned. Осыдан шықса ары қарай Европа. Жоқ. Осыдан шықса сразу финалға шығады. Осы группадан 2 команда шығады, и Б группадан бізде 3 команда шығады финалға. Финалда бізде 2 команда тікелей шақырылған. Бұл Қырғызстан чемпион ретінде алдыңғы жылы, и хост ретінде бізде Сауд Арабия. Азия, Кения міне қазір ойнап жатыр міне А және Б тобы, 5 команда, 5 слот. Сосын бізде Европа квалификациясынан қанша? 5 команда. Африка квалификациясы бар 2 команда. И Америка квалификациясы 2 команда. Финалға шығады. Я, Фрагер. Я, сол, тапок. Ой, неге ойнаған жоқ, оны білмеймін, ондай ақпарат жоқ менде. Бетбой жоқ, ол жігіт 16-ға ма, 18-ге ма толмаған, сол үшін жоқ. Қырғыздар финалда. Финалда 16 команда ойнайды, стандарт. Host country, чемпион. 5 команда Азия, Кениядан, Европадан 5 команда, 2 Африкадан, 2 Америкадан.
Two more maps is all we're gonna get today. Is all we're gonna see is Тағы да 2 матч деп жатыр бізде. started this day on Sanok with a coach. Тағы 2 матч қалды. And we went over to the more expectable, the more reasonable Erangel, and now we're gonna close it out on Тағы Miramar. 2 карта We've talked қалды. a lot about Mongolia on Miramar, and well, if they don't bring it now, then it's gonna be all but over. Бірінші күні болған жоқ стрим, я. 2 days ago, Mongolia had a pretty good performance on Miramar, but it wasn't as good as it was on Sanok and Erangel at the start of the day that we saw. Still though, I felt like there was more in it, so I'm hoping to see that now. After all, they will be playing at PMWC. They just came up. Осы екентінде жақсы болды ғой жатқан. So they have to repeat that. I don't Түсінікті ғой негізі ағылшын тілінде. Final. I don't know what's happening. I think it's the most surprising part to me right after Lebanon's finally making a comeback. We've never seen Mongolia struggle as much as they have today. It's not one game, it's not two games, it's 3 games. And it's continuously the same kind of pattern. Қалай оқиды мына никті? Losing these fights. So not really a hold of control. Felk They're also not X. really having the same kind of timings that I feel like we've seen in the first day. So Felix, maybe what really Felix. happened is they're overcomplicating things. They're taking Леван камбэк жасауға мүмкіндік бар деп жатыр. Леванда камбэк жасауға. But right now, I feel like their mental is down significantly. It's a hard comeback. Тука қалай ойлайсың тест етіп жатқан 2 Украинда алама или 2 қазақ қоса ма дейді. Білмеймін жігіттер. At least 3 to 4 more points in that game. Kazakhstan has 3 to 4 less. Then they're in the qualifying spot, right? It's that much. It's really Түсінгенмен Қазақстан атмосфера бөлек missing out қой. for them. Just these tiny little edges that they need, and I feel like a winning fight, a winning team. Саған түсінікті біз түсінбейміз дейді. Contender again, but so far today it's just they haven't been Ассалаумағалейкум. 2 топ бұйырса дейді. Уағалейкум ассалам. Аузынамай, астынатай. Финал қашан болады? Ноябрьда away with things. Feels way easier for them to keep it up. болу керек. Mongolia, Ноябрь, декабрь. the downfall. Телеграмға жазамын. I was really quickly want to touch on John because Уже John was ресми анонс болған кезде полностью осы командалармен they did have the option to win both. тим лист шығарып One of them pretty анонс жасаған кезде мен де шығарам телеграмға. favorite from the last game, I believe it was. So Jordan, Уағалейкум ассалам. if they close this out and they have this Жо, ноябрь, декабрь болады. as they did I want to say yesterday, but 2 days ago on the first day of the Group A group stage, then honestly, like there's none other Хорош. team that we've seen be so convincing on Miramar. Then again, it's a really slow, really low sample size. So who's to say that isn't going to change today completely? So we also got to say today we've seen plenty of circles that just heavily favored that one team that were just in the middle. Like we've seen Tajikistan with a win, we've seen Lebanon now with the win that they've pretty much just been gifted. You know, these teams that are pretty much in the center, have hard cover and get the circle on top of it. And I also want to say we've seen басталсын. yeah, maybe even I wouldn't say 2 times Lebanon, but at least 1 time Lebanon, as I said, and definitely 1 from Tajikistan. So who knows how the circles are going to shift on Miramar now. But if that happens again, and you know one of the runner-up teams are going, Бұл бүгінгі, иә? then Күн maybe there's at least a ПТС-тарын chance, көрсетіп жатыр. despite Mongolia playing better, for them to qualify this point. Yeah, and at that point you have to be reasonable and say, well, Же they've қалай? had their chances and they've missed their жоқ. chances and they've Таблицаны lost a lot көрсетіп of жатыр. chances. So if you don't get the opportunities in the last 2 games, then that's unfortunate and that's really rough. But then you've probably missed the opportunities in the first 10 games, and that's a bit of a problem that they'll have to face. But yeah, I think you make a good point about Jordan. Is they've kind of been under the radar. I feel like they've just sort of slipped in here or there, getting a few kills, a few placements consistently, creeping their way up the scoreboard, and now suddenly they're in 3rd place, right? I wasn't expecting them at the start of the day, for sure not. I thought it was just going to be the 2 Я гонкада running away with things. 5 команда. Not the case at all. Not only Uzbekistan, not only Kazakhstan. Jordan's had Только не вас какое мнение есть. and, like you Не said, туралы. here in Miramar, then suddenly we have the upset and we
we have a team that we didn't expect at all making it to Riyadh. Bizimkiler ödet büyürse. I'm so glad to quickly touch on another subject. Ya общий. Kazakhstan is finally showing us that they can win games. I feel like that was the one thing that was missing them from group stage 1, and same thing goes. Ya screen жасадым, Telegram'a yazıyorum. Таблицаны. If Kazakhstan continues playing that way, there's just not. Комментаторлар ұнамай отыр, если честно. Бұл комментатор негізі не? Көп ресми турниріне жүргізбейді. Негізі топ комментаторлар ағылшын тілінде бұл кімдер? Максман бар, сосын тағы да басқа комментаторлар. Бірінші рет көріп тұрмын бұл комментаторлар. Топ 2 өтеді. Мирамар басталды. 2 матч қалды. AXZCER, BEKA, Панчер, PSIX, Қазақстан. Қазақстан ойнап жатыр. Қолдау көрсетейік чат. Бұл квалификация. Топ 2 команда өтеді финалға. Mongolia, there they are. Montenegro is where Mongolia will reside, and maybe a bit of a congestion around the Impala area, but I would say I'd be surprised to see a hot drop. Лучше был бы дейді. Ағылшын тілінде. Ай, білмеймін. Maybe not. Uzbekistan. Валидаусыз болмайды, я. Көреміз қазір осы матч. Автобус қолтар чат қаспан жасау қолды, дай. Я бірінші күн қарадым ғой чатты, оқыдым. Керек емес бұл чат бізге. Бізде осында жақсы чат. Ешқандай спам жоқ. Негатив жоқ ешқандай. And that's going to make it a whole lot more complicated. But then again, they are pretty close to the circle, which is why they dropped there in the first place. If I'm Lebanon, I'm thinking about running into Los Leones and just seeing if I can grab a free kill there. Maybe a team that doesn't expect me coming. Maybe get a few vehicles that way. Just create some divergence, create some craziness. Because like we said, right, they have nothing to lose. They go crazy or they go home. And with only 2 more Лидер чуда. running around and looking for vehicles. Препотнеос, Брутфорс, Бахрейн. Who knows? They've been able to pull off great things in the last 2 games. Эль-Позада. Эль-Позада луттарын жинап жүр. Так, соны бар, шетте. Everything else is possible. I think so too. Я Закаря ойнады БФ-тармен. Алдыңғы жылы. БМПЛ-да. Чудо. Бахрейн жігіттер. Бұл жігіттер негізі Ресей азаматтары. Білмеймін қалай. Бахрейнға ойнап жүр. They've just got to figure it out. They know when to engage, when to disengage, they know when to play circle, when not. Бахрейн бұл, Бахрейн, Непал емес. They've been very, very resourceful. So good on Bahrain. Going to be very interesting to see them. Once again, we're not going to go ahead and reign them or like call them the champion just yet, but Такая Симонтунуева, да. No mathematical way for them to be called up to. So they, I think, at this point already know. Я орыстар бұл. Білмеймін қалай оны істеді, қалай ойнап жатыр. Ақпарат жоқ. Championship. They're not champions just yet. Championship. Бахрейн болып ойнап жатыр, білмеймін қалай. They have a chance. Palestine, on the other hand, not looking super hot at the moment. They've had some good moments. They've had some moments of brilliance here or there, but when it goes over 12 games, consistency is key, and they haven't really been able to. Конзо жоқ. Конзо ойнаған жоқ қой. Similarly, true for Tajikistan. Again, moments of greatness, some good games, but. Конзос ойнады ғой квалификацияны Қазақстанда. Саевкада болды 5-ші, 10-ші ретінде.
I feel like the last game was a good indication of why Turkmenistan is not in the contention. Бірақ основа осы AXZCER, PSIX, Pancher, BEKA. They're a talented roster. But when it comes down to the wire, they lose in situations that they would originally have the advantage at. And I think that's just due to the fact that very often they've met teams early on that just have so much more experience than them and are so much less scared. Ну, гражданство бар, иә. One good example was Jordan in the last round. They were Так, прок бізді Сан Мартин жаққа беріп тұр, иә. They originally were a player down in comparison to Біздікілер қайтадан Монғолиямен. Бір жақта ойнайын деп жатыр. Монғолия бізде Монтенуевода, біздікілер Вальдемардан ойнайды. По-любому кездеседі. And it is, who would have thought, Lebanon on the other side. These guys also need to step up. They need two massive rounds. So maybe starting it off early is not a bad idea. Exactly what we wanted them to do, right? Take a fight early, and they're taking it convincingly once again. Chasan finds the second, takes a 1v1 and IESF деген кімдер? Аргама дейді. IESF деген қайда көрдім? IESF. In the 10th or 11th round of the tournament. Bit of a spray coming out. Так, Ливан. Бұл жерде кімдерді? Таджикистан жауайын деп жатыр, иә? Таджикистан керек па бізге? Таджикистан. Оларда 55 бітіс болды. $70 по-любому былай. Осы Ливан, Иордания немесе Монголияны ұстап алса бір жерде жақсы болушы еді. Иорданияны ұстап алса картада әдемі болса. И біздікілер өздері Монголияны. The only way for Lebanon to qualify is to get a dinner in this one and a dinner in the next one. Yeah. And to have Kazakhstan, Jordan, and Mongolia get like 10. Қазір гонкада енді Монголия ғана емес, Монголия, Қазақстан ғана емес. Қазір Иордания қосылды тағы да. Кім тағы да? Иордания, Өзбекстан тағы да. Иордания, Монголия, Өзбекстан қазір. Палестинада да шанс бар. 2 матч қалды. 2 матч қалды. Так, PF өз позицияларын алып алды, дефолттары. Альпозаны тауы. IC PowerGrid жаққа ротация. PowerGrid'да бізде кімдер отыр? Рагнарёк, Клевер. Кім бұл бізде? Палестина ма, Иордания ма? Осыдан кейін тағы да бір матч. Топ 2 проход. Топ 2 команда өтеді финалға. Эр-Рияд қаласында өтетін әлем чемпионатына өтеді. 2 команда осы жерден. Бірінші күн ағылшын трансляция болды. Қазақ тілінде болған жоқ. Телеграмда бар сілтеме. Бірінші картанда Телеграмда бар сілтеме. Мен екінші матчтан бастап аштым. Онлайн, дәл қазір онлайн. Үйден ойнап жатыр. Топ 2 команда уже ланға барады. Аренаға. Palestine, same thing, almost same thing for them as it is for Lebanon. They need a win and actually kind of another win. Let's be honest, either another win or like a second, third place. Bir top bırakıp geçse deydi. Top alу керек және тұрақты ойын болу керек осы 2 матчта. Coming off of that win in the last Miramar game of day number 1.
And then they just fell off. They couldn't Осы show us екі the same матчта fierceness жақсылап ойнау керек. that they have shown us throughout the first 6 games. Қырғызстан финалда жігіттер, Қырғызстан финалда. Тікелей. Invite. And get themselves ready to scrap their way through the circles. Ragnarok with the DMR. Ready for some long range shots. They have the vehicles they need. They have the gear they need. Quite a bit of... Біздің жігіттерді енді біздің жігіттер соңғы таймингпен ойнайтын шығар. Вальдемардан. Қазір ротация бұл жерде асықпай ойнау керек. Дұрыс істеп жатыр. Себебі Монтенегрода бізде монголдар. Тікелей қарсыласы, олар зонаны жауып ойнау мүмкін, Енді біз көріп тұрмыз, қайда екен. Біздің жігіттер енді білмейді ғой оны. Ақпарат жинап, ақырындап зонаға кіру керек. Топ 2 команда. Міне IC қарындар, монголдар не істеп жатыр, зонаны жауып ойнап жатыр. Біздікілер оны білді. Ротация міне 10 жаққа кетті енді. Сосын ротацияға 5 қоямыз. Дұрыс асықпай, осылай кіре береді зонаға. Команда көп емес, стандарт емес, 16 команда емес, 8 ғана команда. Зонаның шетін по-любому бұл жерде. Тек қана монголдар міне жауып ойнап жатыр. Біздің жігіттерді күтіп. Таджикистан бізді ловиға түсті, 8 команда қалды. Картада 8 команда, бәрі фул. Nothing's impossible when you're so close to the top. We've seen big games coming out of all these teams. And it is possible. Play zone's moving in 30 seconds. We have a stage 3, a phase 3 circle upon us. We're gonna have to wait and see where that takes us. Neos is on the southwestern side of this new zone, with Jordan extending their feelers out. They're looking who's in that compound. They're looking if they can take it. Бұл негізі бәрі зонаға кірді, енді келесі прокты күтеміз. Next phase is gonna be starting up in just a couple of seconds. Өзбекстан финал өтпей қаламы өзір дейді. Palestine. Білмеймін. A relatively tough circle. Very few positions that can be played on foot. So grabbing real estate right in this very moment is going to be crucial. You can tell Lebanon is trying to fund an issue of water treatment, which is a pretty good spot right now. I want to say. Так, біздің жігіттер хасиендада. Unless it goes deep south, they will have something to play off of for the rest of this match. Maybe get gas station. Опа, монголдар қандыры. Really make that cross safe. Бахрейн қарсы кіркетті, соло ойыншы. Соло ойыншыға кіркетті. Жабу керек оны. Репет Презернеус. Кім ойнап жатыр? Чудо. Аха, чудоны ұстап алды. Міне ақырындап ақпарат жинап осылай сплитті көріп бірден кіргетті монголдар. Жақсы көреді осындай плейстайлды. Жазалады енді сплит үшін бұл жерде. Слишком нагло ғой бұл. And that's something they can lean into. That's something they can abuse later on. Давай, чат. Бір сообщение. Қазақстан алға деп. Қайдасыңдар? Неге чат? Қайдасыңдар? Неге чат тоқтап қалды? Қазақстан алға деп. 32 more points. Well, not quite, but almost 30 points. Во, міне енді міне көріп тұрмын. It's never happening, but it's always mathematically possible. Так, AXZCER, BEKA, панчер, псих, панчер, жарайсын клеверді құлатты. Бұл жерде сплит үшін, жазалады. Аха.
Солы жүрме деді Панчер. Так, бір килл бар. Так, енді не істейді екен біздің жігіттер. Енді түсінеді қазір. Алдарында 3 ойыншы болу керек екен, түсінеді енді. Бірақ Палестина он жақта, фул. Бізде 4-еу кемпта. Ал кімдер? Кімдер бізде минус алды? Иордания! Тікелей қарсылас. Қазақстан. Ай-яй-яй, не озылатты. Бермеу керек килл. Килл бермеу, ПТС бермеу керек. Иорданияға ПТС бермеу керек. Мен көрдіңдер ма? Чат, Қазақстан алға деп жазыл, сразу килл. Килл жасады біздің жігіттер. Так, Миркл, Бахрейн минус. Осы картын топ алса, топ 1-ге шығуға болады. Бахрейн кетті, лоббиға шықты. Бахрейн лоббиға шықты. Топ 1-ге шанс. Топ 1-мен шықса, бірам әдем болсы. I love to see it as well. They go for a risky scout. They're not sure where to end up. They're not sure what's free. They lose a member. Ливан 4 килл, Иордания 3, Монголия 1, Қазақстан 1. Ең бастысы минуссыз. Біздің жігіттер келе жатыр. Минуссыз. Иордания 3. Так, Палестина 4. Біздікілер зонаға кірді, зона оң жағында, астында әлі. Картаға қарасандар, Палестинаның оң жағында. Джордан, Иордания қой, Джордан. Иордания. Қырғызстан финалда жігіттер, Қырғызстан финалда ойнайды, тікелей. Прямой инвайт. Капитан, AXZCER капитан Қазақстанда. American, so. LASTHERO да бар. Алар трансляция 0 екен. Неге? Маған ұнап тұр. No one's really trying to take away space from anyone else. Aman emis. Let me tell you, I think it's going to determine our winner for this next one. It's such a tough circle. Әрине бұл жерде Tencent'ның трансляциясы емес. Бірақ жақсы. The teams in the hardcover spots are just going to be at such a big advantage. 15 ПТС беремі топ 1-ге 10 ПТС. Топ 1 алған команда 10 ПТС алады. Ай-ой-ой. Қазақстан файт басталды. Палестина қарсы. Палестина қарсы бұл жерде. Так, нок. Көтеруге бере ма? Нокты. AXZCER. Бұл жерде хай естады. AXZCER. Хай болмаса негізі жақсы спрей. Ол шеді. Кім? BEKA. PSIX. BEKA. Панчер. Соло. Так, прингватта, Панчер. Клач. Давай, Панчер. Прикил, Панчер. 1 хп. Жестко. Жетінші орын 1 ПТС. Килл 2. Монголдар картада. Өзбекстан картада. Валидол болады соңғы матч. Ай. Жүрегім. AXZCER тірістеді бәрі. Басқа вариант болған жоқ. 2 нок жатыр. Плай. Бұл жерде пуш тоқтатуға тырысты AXZCER. Хае негізі, хае болмаса бұл жерде. Хае аяқ астына қоп түсіп. Камераны көрдіңдер ғой енді. Хайес бұл жерде негізі құла түседі ананы. Yeah, I couldn't agree more. Now we have Mongolia driving in.
Lebanon is just on the other side. A couple of first shots are coming out. Hassan is the first one to greet them, but I don't think he's gathered a knock just yet. Mongolia is still a 3-man strong. Nate comes in from Alex, and he takes down Hassan. He's got the shotgun in hand. Монголдарға бермеу керек. Ливан, давай, жігіттер. Coming in from Alex, and they need this so very desperately. They need this more than any other team. They need the confidence back. They need the placements back. They need the poise back. Жестко, Алекс. Соло, Алекс. Every single one as IHC, aka Mongolia, the representatives of that beautiful PUBG Mobile esports nation. Монголдар жақсы көреді соңғы матчтарда осылай камбэк жасап ойнауға. Жарайды, көреміз. Тағы да бір матч бар. That's exactly what they need. A bit of a step up, an individual one that brings them back into the game. 8 ПТСР машық болды. Back into third as well. Instantly past Jordan. And remember, Kazakhstan, they're out of this. Kazakhstan are up. Монголия, Иорданияны дәл қазір жапса екен біреу. Өзбекстан, Түркменстан, кім бар тағы да. This is looking good now for Mongolia. Осы жерден. Монголдарды білмеймін енді, Монголдарды. Монголдар қосылды. Yeah, lots of space actually. They should not have a problem rotating in. East side still is Uzbekistan. Southern side is still Palestine. Nothing really has changed. Өзбекстан топ. Өзбекстан топ бір алуға болады. Throughout all these fights is Turkmenistan, and they will once again be gifted with a circle. Where else is it supposed to shift? That's why I said 2 zones earlier. I think I have a feeling of where this is gonna end and who's gonna have the best chance at it. Моңғол не істейді екен? To no surprise to anyone, it is Мен Turkmenistan. ана заправкаға кірішедім. Біреуін жібершедім заправкаға. Или екеуін. Бүкіл ЛГ-ні алып кетішедім монғолдардың орнында. Я лайк басу керек жігіттер, қыздар. Осыдан кейін тағы да бір матч. Монғолдар, Алекс. Өзбекстан жаққа ойнайды қазір. Өзбекстан шығу керек. Бірінші номермен ойнау керек. Жігіттер, Өзбекстан. Отыра берсе бұл жерде шанс жоқ. Монғолдар ақпарат жинады. Қазір керек позицияларын алады да, раскид жасап, Өзбекстанды жаба салады бұл жерде негізі. Топ-оңай. Раскид басталды. Дұрыстап қайы лақтыру керек енді. Не осы ұнайды маған. 3 картинка. Түркмендерге бөле кірді. Түркмендер. Дәл қазір осы жерден IC монғолдарды жапса, кімдерді Иордания жапса, жақсы болушы еді бізге. Now they have to figure out what to do with this. And on the minimap you can see Jordan has flexed on out of their compound. They have pushed themselves behind the Uzbekistan squad, and they are now looking to see what they can do with it. Монғолдарға асықпай ойнауға болады бұл жерде. Асықпайды да олар. Иорданияны жабу керек Иорданияны. Бірақ монғолдар емес, басқа біреу. Жақта уже 6 килл. At least momentarily stay at. He's got the support of his teammates further towards the northwestern side. Maybe that is going to additionally help them. Бүкіл картаны соло завайын деп жатыр Алекс. Alex also, that's got to be spoken about, has got them in their sides. And Alex so far in this round with 5 frags is the one man you do not want to cross. Я соңғы матчта шешіледі бәрі. Қазір осы матчты көрейік қазір. Монголия қанша ПТС жинайтын және Иордания. Осы екі команда. Енді монголдар. Қазір Өзбекстан мен Иордания қосылса екен. Монголия жаққа.
Бізге Монголияда, Иорданияда дәл қазір жабу керек. Қатты жібермей оларды ПТС-пен. Топ-1 беруге болмайды. Монголия мен Иорданияға. Килл да беруге болмайды. Хотя бы 10 ПТС картадан шығарса, нормально. Соңғы матч по-любому топ-1 керек сияқты. Біздің жігіттерге. Монголия топ-3-те, Иордания топ-4. Біздікілер әлі топ-2, бірақ Иорданияда, Монголияда қазір матчта. Әлі ойында. Түркменстан, давай жігіттер, оянамыз. Зона бар. Түркменстан, давай жігіттер. Өзбекстан шыға алмайды, дұрыс айтасың бұл жерде. Бутербродта қалды. Мына жақтан Монголия, мына жақтан Иордания. Қазір Монголияда, Иорданияда килл жасайтын сияқты, Алекс. Бөліп алса дұрыс болады негізі. Бір командаға кетпесе болды, бүкіл бітіс. Особенно осы Монголияға. Иордания алып кетсе, негізі Иордания алып кетсе дұрыс. Good spray into the smoke. They're ripping both teams to pieces here, Alex. One at a time, both at the same time. It doesn't matter. Just don't overstep. Just don't get knocked to your demo. Жестко, жестко. 8 килл. Давай, Түркменстан. Ё-моё, мына жақта қанша ног жатыр. Ойнаңдар. Mongolia is, and they've got the ridgeline now. That is a perfect ridgeline to potentially even contest this game out of the hands of Turkmenistan, as Jordan is still fighting for its life. I feel like the best case scenario for Jordan right now is that Uzbekistan goes out before they Сол іздеу қарандар. Түркменстан қарсы ойнап жатыр. Мына жақта Клаус минус, Чапинг өтерді. Ай, білмейм. Иорданияда топ-3-те, Монголияда топ-3. 8 киллмен. Champions with 8 eliminations so far, 8 and counting. I am 100% certain they're going to out-survive Jordan here, and they're going to out-fight. Қызық болайын деп жатыр соңғы матч. Can they take down the Turkmenistan players inside the compound, or do they let them come out onto the ridge? That's the questions that are open here. Тағы да Мирамар ғой, келесі бізде. Монголия тағы да Бахрейнді жауып кетсе, негізі. Қазір топ-1 алып кетті енді Монголия, менің ойымша осы жерден. Келесі матчта Бахрейнді жауып кетсе, біздің жігіттер кімде Иорданияны жауып кетсе, топ-2 мен өтуге шанс болады. Примерно осындай расклад. Без шансы бұл жерде Монголия қарандыр не істеп жатыр вообще. Қорқып ойнап жатыр Түркменстан, Түркмения, кім тағы да Иордания. Бәрі тығылып ойнап жатыр. Кошмарят мыналар. Соңғы матч енді, соңғы матч. Бәрі соңғы матчта шешіледі. Let's see if they can make it work. They're looking so sharp. They know where the player is. They're hunting him down. Now they know there's one more hiding around the compound. They have a good idea where Chappie is as well. And Mongolia is looking poised to take this. DBS coming on through. There's one knock. Chappie. They only have 3 players in this compound. Давай, Chappie, клатч. Disaster for Mongolia. The first hit does not come through though, and it's over. Ешқандай клатч болмайды. Бұл жерде Монголия топ-1. Okay. That was closer than I thought, ladies and gentlemen, but we do have another contender joining the race for the top 2 spots. Mongolia is back, and IHC wants to show us
Why, they are the reigning PUBG Mobile global 23 champions. They have had ПТС. such a tough qualifier. I've talked about 13 kill және 10 placement PUBG ПТС. Mobile Nations Cup of the Mongolian Esports Бірінші орынға шығады, Association. походу, иә? Making their way in here as absolute favorites. Now, they've been working from the slumber they've been in through the last 3 Қиын. games. And Kovo, you said it. Бахрейн немесе Монголияны жабу керек соңғы матчта. И жақсы ойнау керек біздің жігіттер. Will be able to take the journey to Riyadh. What's your opinion now? I know they're woken up. I know we have a fight on our hands. Now I'm thinking. Интрига деген масқара. They're not stoppable. That is exactly what you want, right? That's all the momentum you could ever gather. Иә, бәрі соңғы матчта шешіледі. Kazakhstan's been consistent. They've been scrappy. They were never really rolling today. They were never really getting crazy today. Mongolia just went crazy. Mongolia just closed the gap entirely. And, well, it's going to be hard. There's going to be... everything's going to be decided in the last game. But if I were a betting man, I'd say this has Mongolia written all over it. I thought it wasn't going to come down to the last game. I'll be honest. Before the 6 matches today, I thought Mongolia and Bahrain are going to run away with it. And then Mongolia. РМ себебі бұлар не Қазақстанда іріктеу Реал Мадрид болып ойнады. Just cleans up everyone. I mean, even Lebanon was surprised, I think, at how sharp Alex handled that situation. Because honestly, his teammates was knocked, and there was no one in close succession. If he would have gotten taken down, I think IHC maybe even potentially would have lost that fight then and there. Instead, they take home, what, 11, 12, maybe 13 eliminations and the chicken dinner. So, man, Mongolia do look strong. And someone in the chat said as well, IHC is back. Yeah. Let's see if that continues in the last game of this group stage. They are so back. Nice try from Chappie there in the end. Nice transition with the UMP, but look at that. That's a lot of eliminations. That's a lot of damage as well across the whole team. And you can tell they haven't been sitting in a compound damage farming. They have been fighting their way through this lobby, fighting their way through that entire ridgeline around water treatment, and they have rewarded themselves with the win in the end. Really, really good statistics from Alex, especially 1,200 damage. That is not something you see every day. Let's take a look at some of these match standings. Так, екі ПТС. 11, we have Mongolia with 23 points, more than double the next team, Jordan and Palestine, with a really tough edge on their side. Still making it with 11 and 8 points each. Pretty good, I gotta say. And then the big upset is Uzbekistan. They had chances so much more. 13 But ПТС. unfortunately, we'll end it with 7 points. Tough circle though, I gotta say. Bizimkiler üçüncü orunga That düştü. one play, I'm not sure who it was anymore against. Yeah? I believe it was Kazakhstan. Then man, they would have had such better options. Yeah, I think it was Palestine there in the end, but yeah. 54-cü orunga düştü mü bizimkiler? Pretty sour. Iordaniya 11 ПТС жинады. The other thing we have to talk about is Kazakhstan and Bahrain, right? 2 and 1 points. Some of the top teams here really falling short and not being able to. Бахрейнде ПТС жинаған жоқ. Open the door wide. Мә, соңғы матч, ё-моё, қанша 5 команда, 6 команда Back into this. гонкада Really take the reins back and соңғы take, матчта. their own chances at closing out today with a qualification slot, because that's really all that matters here. That's really all that matters. It doesn't matter if you're 3rd or if you're 10th. Игра жизни дейді ғой. Қазір міне осы карта сондай болады. Being thrown, that's actually really not that much. I was very surprised. We saw on the first day of the group A consistently above 130 nades being used, or at least around it. So far today, it's been way less, and I'm not sure if it's a circle. Just don't necessarily allow you to use it much, but I would argue it is. Қазір көрсетсін таблицаны. Where lots of open space needs to be crossed from all the teams around the one team that's been fed the circle. And this time it was Turkmenistan. So in theory, more smokes should be used, more nades should be used, but that's just not been the case. Post-match statistics in all the categories also heavily favor Mongolia. Heavily favor Mongolia, top 5 on all of these standings. Again, the most healing standing is sometimes a team that doesn't win the game, that doesn't outperform, but when you're fighting so much, like they have been this game, and then you might even top that stat. So, well played by Mongolia, well-deserved win, and I think there's going to be no surprises with the match MVP. It should be Alex, and yes it is. 5 elims, 3 assists, surviving until the very end of that game. And that is exactly what they needed. I think
think his step up really opened the door. His 1v2 there on the ridgeline of water treatment really opened. 24 bits gerek Mongolar cevap değilsin. Ay ay. For the game to consolidate. Beautiful stuff from Mongolia this game. Ne top 15 kill gerek. MVP also of this round. After his clutch against Lebanon, he kind of paved the way for Mongolia to come back in this tournament. 5 eliminations for Alex, just 2 for Ragnarok. But Ragnarok in general, I'm not surprised he's on here, has been the key player for Jordan. He's been such a massive fragger for them. He's always the first one to go, and he's making the majority of the key frags. Yes, he tends to die early as well, but that's also because he is the entry fragger. 11 kill onda ya. 12 kill. Of dying and Top 1 12 kill. Coming out on top. So props to Jordan, especially Ragnarok. Props to Jordan so far in this tournament. They've really made a name for themselves and really showed up in the standings much more than I expected them Top to. 1. Короче, top 1 15 kill'dir. Top 1 15 kill gerek. Bizim jigitlerge. On that roster get themselves 13 eliminations, 11 assists. That goes to show you how much team play there was, right? And 3,000 damage essentially. Not a number we've seen broken. But let's head on over to the overall standing. Let's see what that means for the scoreboard. And I'm saying Mongolia's in right now. They might even pass Bahrain if they keep playing like this. But the gap is 10 points to Jordan. And it's 30 points. Yeah, look, we might say it's not that much, but it kind of is. It kind of is. Is it enough to say it's a best of 1? Yes. But it's a best of 1 that's heavily in the favor of Mongolia, and not even to speak of Bahrain. Well, for Bahrain to drop out, in theory, it's still possible. Imagine Jordan wins, Bahrain goes out early, and Mongolia has a good game away. It doesn't even to me like a crazy game, but like 8-9 points are probably going to be enough depending on the tiebreak, which they will probably get with the chicken dinners they have. But just imagine that even now, with everyone performing except Bahrain in this match, it's still possible for Bahrain to drop out, even though it's very likely for Bahrain and Mongolia both to drop out, let alone Bahrain. So we'll have to wait and see. Şans var öyle normal şans bizde. 92 on Kazakhstan and 83 on Uzbekistan. I think they will have a chance. The only team that doesn't really have a chance anymore. Top alıp 3 kill жасаса Mongolia'ya жетет. The chances for them to have a good game and everyone else. Нормально, ё-моё, қалай санайсың сен? Yeah, I think top 4 was what we're really. Ты чё, ё-моё, Аурум? Mongolia, and we'll have to wait and see what they are able to pull off. Massive. Rangel, ты чё? They finally won. Made this a 3-horse race now. Nice. Love to see that as a caster. We are going to one last break. It's the last one, guys. It's the last break before the last match of Group A. Нормально бізде шанс пойдет бізде. Болады ойнауға. Нормально. Фуф. Мен ойладым прям на туре 25 ПТС ана жерде топ 1 15 килл керек деп. Нормально, болады ойнауға. 13 ПТС фигня. Алға деп қолдау көрсетейік. Бір топ болды бүгін. Енді соңғы матчта тағы да бір топ. Топ болады. Я топ алса топ. Топчик керек, топчик. Топ 1 11 kill жасаса, топ 1 мен шоққа болады. Я Бахрейн монголдарды Иорданияны жабу керек осы 3 команданы. We can. Ne sendiriga? Қазір мен сендерге
болсаң. Ё-моё. Қайда кетті? Все. Қазір келем. Міне тағы да сендерге. Арландай тарландай біздің жігіттер, міне біздің жігіттер, міне жігіттер, керемет жігіттер. Мына біз жігіттер, сегіз қырлы бір сырлы біздің жігіттер. Топ аламыз қазір. Мені жігіттер, керемет жігіттер. Мына біз жігіттер, арландай тарландай біздің жігіттер. Мені үлкен кіші алшақын туыс бауыр ағайын, шын көңіліммен мен сіздерге айтамын. Қазіргенің жігіттері воу, болайын біздің жігіттерге жырдан аспалға тағайын. Таныс әлде бейтаныс па бәрібір, үлкенге де кішіге де сөз құрмет сәлем бір. Өз ана тілін қастерлеген ардақтап, таныта білген бір сыры мен сегіз қыр. Қазағымның жігіттері кейде қарапайым, жігітке тән сән жыр жазайын. Байсалдылық, сабырлық жігітке сән. Өтет жігіттер, өтет. Ей арулар, қадірлеген жігіттерді, бұл жігіттер жалғамақ үміттерді. Мұз болып қалған жүректі жібітеді, жазып қалған көңілді үгітеді. Туған туы жақыннан алыс кетіп, сапқа тұрып сарбаз болып әскер өтіп, чат, го, алға деп жазайық. Топ алға Қазақстан, топ бір біздікі. Арландай біздің жігіттер.
жігіттері арлан екен, талып қорған жігіттері тарбан екен, тараздың жігіттері жайсаң болса, қарағанды жігіттері қайсар екен, шымкенттің жігіттері шамар болса, атыраудың жігіттері арман екен, өскеменнің жігіттері өрен болса, ақтөбенің жігіттері алып екен. Жезқазғанның жігіттері жезтаңдай, қызылжар жігіттері кең маңдай, сайсанымның жігіттері білекті, семей жігіттері болаттай. Қызылорда жігіттері қыран болса, Оралымның жігіттері пырақ екен, Ақтауымның жігіттері асыл болса, Астанамның жігіттері жомарт екен, Көкшетаудың жігіттері көсем дейді, Қостанайдың жігіттері шешен дейді, Аягөздің жігіттері төре болса, Түркістанның жігіттері имам дейді. Павлодар жігіттері бапшы екен, Марынқолдың жігіттері сақшы екен, тыңдаушы құлақтарға алтын сырға, жігіттерім сегіз қырлы бір сырлы екен. Міне біздің жігіттер, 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 міне жігіттер, керемет жігіттер, мына біз жігіттер, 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 сегіз қырлы бір сырлы біздің жігіттер. Міне біздің жігіттер, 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 міне жігіттер, керемет жігіттер, мына біз жігіттер, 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 арландай қарландай біздің жігіттер. Міне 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 тағы да финал ноябрь. Матч басталды. Жиналамыз. Алға Қазақстан чат. Алға Қазақстан. Sonuna дейін тыңдаймыз. Қолдау көрсетеміз чат. Ой-ой-ой-ой, Монтунуева ход дроп қарандар. Қайта келдім. Ай-ай-ай, Алекс, сау бол. Рус, Таджикистан, Папеш. Давай, давай, Таджикистан! Хорош!
Давай, өтет біздің жігіттер. Монголия 2 минус. Хорош. Ага, Казахстан. Давай, чат, бәріміз. Алға Қазақстан. Монголия 2 минус. Енді Бахрейнға тағы да минус беру керек. Иорданияға минус беру керек. And they have been hard dropped by 2 of them. Now, Lebanon looking to come away as the winners. But the clear losers of this one are not Tajikistan. The clear losers are Mongolia. Yeah, this is... Так, Ливан. Ливанда шанс жоқ. Сонына дейін Монголияны жапса екен. Бахрейн келе жатыр тағы да, өздері келе жатыр. Гринго оны көрді. Бахрейн, о, чудо, бізде хайграундқа мініп, я... Бітіс бермеу керек. Get the vehicles and get the hell out of there, but yeah, just not enough to play. Бахрейнға бітіс бермеу керек. Not only from Mongolia, but as you said, Tajikistan as well. But look at the mini-map. One of which is way worse. In terms of qualification. Олар килчаттан енді көрді ғой, Монголия минус алғанын. Сол үшін келді чудо. Так, Ливан енді ақпарат бар, Бахрейн туралы. Хайграундқа асылмау керек. Ай. Анонимді олатты. He doesn't have a DBS, but he at least has a shotgun to work with. Knock and flush confirmed. And so far they have the numbers advantage. Lebanon. But they've lost Chersan, which has really been one of the most impactful fraggers for them throughout this whole evening. Really has, Mason. Ой, хорош, Мэйзи. DBS runs in, can't even get traded in time. You can tell the micro Uzi. He's not just not got the confidence. His teammates, he's only got the micro Uzi in hands. He just doesn't want to push around the corner. Maybe he's got the chance for another one. Just 2 Ой, рега бол. Жоқ, хорош, Таджикистан. 2 минус беріп кетті Монголияға. Енді Бахрейнға минус, ой, килл бермеу керек. Кімдер, Ливандар. Соңғы матч қалды. Топ 2 команда өтеді. Финалға, әлем чемпионатына. Қырғызстан финалда, жігіттер. Қырғызстан финалда. Тікелей. Напрямую, инвайт. What is their strategy for the rest of this game to make sure they at least get a few points? Maybe just hinder the teams behind them. Maybe that's enough, right? Maybe try and figure out where's Kazakhstan playing, where is... Так, тынысталды бізде. Карта. There's a lot of things running through your mind right now if you are Mongolia. We'll have to wait and see whatever comes. Әрине бар шанс. Монголия 2 минус алды. Question is, what would you do? Айырмашылық бізде қанша? Қазір айтам. 13 бітіс. Айырмашылық Монголиямен. Бірақ Иордания тағда бар. Так, Палестина минус алды. Аркрет, Өзбекистан. Оларда да минус бар. Хардбой минус. Different team engaging Kazakhstan. The vultures, they're coming on in. They're trying to benefit from this fight. They're trying to pick up the points that they see in front of them. Jordan from the other side. Иорданияны жабу керек енді, Иорданияны. Так, ай, хорош, біздің жігіттер ойнап жатыр. Так, 2 килл бар.
Соңғысын. Соңғы қайда? Қайда соңғы? Так, фрагер 1 хп AXZCER. Аха, фрагер туралы ақпарат бар. BEKA қасында. Так, фрагер багиға мініп кетті бұл жерден. Арғара қолай ма? Кил жасауға тырысады біздің жігіттер. Бірақ ана жақта, өй, Палестина көтерейін деп жатыр. Бір команда, иә. Бір команда деп ойлап тұр біздің жігіттер. Енді түсінді менің ойымша. Екі команда екен. Так, Бахрейнға кил бермеу керек. Ана хайграунд жақта. Ай-яй, Дрим AXZCERді құлатты. Болт, бұрылу керек. BEKA, PSIX, панчер. Алар хайе дайындап жатыр, Дрим. Так, Дрим туралы ақпарат бар болды. BEKA флангтан шықты, керемет. BEKA, Дримді құлатты енді Тимонды көрді. PSIX көрді ғой. AXZCERді көтеру керек. Тимон туралы ақпарат бар. Так, BEKA жауын деп жатыр. Иордания келе жатыр, Монголия тағы да келе жатыр. Өзбекстан тағы да қайтадан оралды, фрагер. Ай, жарайсын BEKA, керемет, үшінші килл. Так. Иордания, Монголия. Как раз тікелей қарсыластырып жүр. Иордания енді фул. Так, фрагер соло, Монголия екеу. Ослен шақта. Көрді ма? Монголиян ротацияны көру керек қазір біздің жігіттер. With Mongolia losing players early, which happened, would be enough, and that's the biggest thing for them. Mongolia losing player, that ultimately should have told them, hey, we all need to play a good game. We don't necessarily need to chase anymore because. Так, 3 бар. Енді тағы да 10 пөтес керек. Mongolia is doing points on top of what we do. But 10 points is the difference, or 10, maybe a little bit more than, maybe 12. Давай, жігіттер. A good game is absolutely doable. So I'm really surprised. Керемет шанс. Алға. Қазақстан алға, чат. Бәріміз. 300 адам отыр. Бәріміз Қазақстан алға деп жазайық. Чатқа көрсін біздің жігіттер. Крет бұлар, по-любому. There's a lot of snakes you can step on top. Hard to maneuver this one for Mongolia. Так, Иордания, Монголияны жабу керек. Так, Монголия жолдың бойында бізде. Түркменстан келе жатыр, фрагер көріп тұрым. Бахрейн Пауэргрид жақта. Кімдер қайда? Иордания қайда? Иордания, Монголия қараңдар, Монголия. Так, Монголия, Түркменстан. Бермендер килл. Тиммейттер қайда? Көмектесіңдер, ё-моё. Он емес, енді 11 пөтес. Иордания көріп тұрым, Монголия көріп тұрым. Так, Иордания минус бар екен, Рагнарёкті жоғалтты. Монголия жаққа шабуыл. Ай-яй-яй, демон жапты. Mongolia is being pulled up on right now. Clever has found the first one. Jordan knows that Mongolia is over there. I think they've smelt this. They have realized this just based off of the kill feed. Ой-ой-ой-ой-ой, What a pickup! Oh my goodness, he does go down. Кім атып жатыр? Фрагер. Біздікілер қазір осы файтты естіп бару керек. Хотя жақындап ойнау керек. Давай. Монгол минус болды, монголдар минус. Оларда 105.
Болды, 1 kill жасады. Жетінші, так, 107 ПТС. 107. Closing that gap just a little bit. I think that was exactly what they needed, and that was exactly what they got. Now Clever, he's in 107, біздікілерде 95. 12 ПТС тағы да керек. 12 ПТС, 2 ПТС бар плейсмент үшін, 10 ПТС керек тағы да, е? Так, 3 ПТС бар. 9 килл керек енді. 9 килл немесе топ 1. Болады, давай, жігіттер, Қазақстан. Давай, жігіттер. 12 ПТС керек. 3 ПТС плейсмент үшін бар уже. ЖБ бұл жерде, топ 5-ке кірді. Е? Тағы да 9 килл керек. Топ 3 алса, бұл 5 ПТС, е? 5 ПТС, онда 7 килл керек. Тағы да 7 килл. Топ 3 7 килл, немесе топ 1. Top 4 to get scrambled around, maybe except for Bahrain. The top teams have been weakened enough to make that almost impossible. If not impossible, but for everyone else, it could still very much happen that Kazakhstan takes second and maybe Mongolia third. Так, Иордания жаққа келді біздің жігіттер пушпен. Давай, панчер, сенем. Панчер, давай. Жоқ, деген жоқ. Так, хайе. Miracle, Лейтистер, Клевер. Так, бұл жігіт бізде сыртта жүр. Ол туралы ақпарат жоқ. Так, хайе, жоқ, деген жоқ. Хайе, кіргіз алмады. Хайені, Бека. Так, Miracle 1 хп. Ай, Клевер келді. Клевер туралы ақпарат. Енді, міне. Так, псих, хорош. Так, Бекін көтеру керек, панчер. Псих, тағы да нук, Лейт 1 хп. Ақпарат бар. Лейт 1 хп. Ол туралы ақпарат бар. AXZCER, давай. Панчер. Ой, қолма. AXZCER, құлату керек Лейттай. Хорош, AXZCER. Хорош. Соло. Асықпандар. Асықпа. Бекін көтеру керек. Honestly, just nothing short of unbelievable. And he's going to try to push this. Ай. Oh, this is disastrous, Kazakhstan. Псих панчер қалды. This has just played perfectly into the hands of Mongolia. That one single frag might have just made all the difference between any of the teams qualifying. Ай, валидол. Be remembered. Kazakhstan and Jordan were both in 3rd and 4th place right next to each other. And they're taking themselves out. Imagine Kazakhstan wipes this clean. But they don't. Ай, хорош! Топ 4. 4 ПТС бар, ал 10 ПТС бар, е? 10 ПТС бар. Так, 102. Тағы да 5 ПТС. 6 ПТС. Тағы да 6 ПТС керек. 6 ПТС керек тағы да. Топ 3-ке кірсе 5 килл тағы да. Calculating the difference right now with the updated standings in my head, but I think there's no point. We're gonna have to wait and see. For now, Lebanon has 2 more players, 2 more potential players for Kazakhstan to pick up. The biggest thing I'm wondering right now, would it be enough for Kazakhstan to take second place? Түркменстан жаққа ойнаса негізі болады. But I think at this point, I don't think so. I think then they need to take a little bit more. I think maybe 1 or 2 frags more might just be enough. So at the moment, for the time being, one thing is for certain: Mongolia is still in. A little bit more is needed from Kazakhstan. Kazakhstan is going to get some placements here. There's some placement points still on that tally, but that's not going to be enough to pass Mongolia. I'm not even sure if they get points themselves. No miracle bilin solo. Kazakhstan needs more than this. How they will get that, how they'll get there, I'm not sure. Turkmenistan, Сенем. Панчер, псих. Осы дуо. Бірінші картада топ 1 алды ғой, екеуі. Енді соңғы матч, давай, жігіттер. Панчер, псих.
dream would be making it into this next phase. That is a good pickup. That is a really important pickup against Bahrain. I'm not even sure how that happened. But PSIX, Қайда біздікілер? 550 Панчерный ұзды жапты. Хорош, тағы да бір kill. strikes and takes down one of the Bahrain players. That's one more elimination, I guess, secured. And Bahrain is now only a 2-man. Do we even have a full 4-man squad anymore? Псих кавер керек. Так, панчер кете алама, кете алмайтын сияқты, кете алмайды. Псих сол қалды. It's just PSIX and they know where he is as well. They know exactly where he's playing. And Bahrain doesn't have to hold back, Felix. They can do whatever the hell they want. They're qualified. They can bully teams around. And you can see that PSIX knows this as well. Instantly repositions, creates some distance, gets himself a new spot, and tries to figure out what to do from here. There's still a few zones that will have to shift on. Валидол. PSIX does not have anything to do with it right now. He's unleashing. And pre-pot with the pull-up. Bahrain is not messing around, but this is a risky 1v1. There's псих. in the hand. Ай, хорош! Just like that. Oh my goodness. Oh my goodness. Хорош. That could be the deciding kill on whether or not Kazakhstan qualifies. You know, хорош, псих. On who goes out next. I think for the time being, it's not quite enough, but maybe one more placement point, maybe one more elimination point might be enough. Ladies and gentlemen, we may have just witnessed the biggest upset of the tournament, with Kazakhstan potentially qualifying and kicking out the current reigning PUBG Mobile Global. Тағы да 3 ПТС керек. And I have to wait and see. Тағы да 3 ПТС керек біздікілерге. Псих, давай, родной. Тағы да 3 ПТС керек. A team going out here, no matter which one it is, gives Kazakhstan another point, gives PSIX another point. I'm not sure if he kept the tires on his buggy there. 3 ПТС керек тағы да. There was attempts to pop Топ them. 3-2 kill. Псих, пожалуйста. He's getting aggressive on this. He's leaving the compound just to hunt that one kill down. He's got to be careful that he doesn't feed this one over, just like. На валидол деген, ё-моё. Just trying to do everything he can here, Felix. Yeah. Қолап жүр ғой қарандар. Look how hard they're chasing him. I don't really understand this from Bahrain, because if I were Bahrain, I would much rather have Kazakhstan in my top 2 than Mongolia, just based off of experience and like strength of the players, in my opinion. But they're really going for Kazakhstan. He really wants to tell. Фризер келді. Бірге бір клаш. Псих. Bahrain focusing so much on Kazakhstan. There has to be a deeper sense to this. He picks 6 goes down, and that might have been the final decision on who qualifies, because Friza wins the 1v1. We're gonna have to wait and see once again, ladies and gentlemen. Nothing is confirmed just yet. 8 eliminations. His team, Kazakhstan, has still got 8 eliminations and a 4th place finish on top of what they already had. And Mongolia only had a single frag, to be reminded. So, man, it's gonna come down to the wire. Жетпейді ПТС. I'm just not sure if Mongolia had the placement points necessary. PSIX has just played his absolute heart out. He's made this so close, even taking down multiple Bahrain members there at the end. And then he doesn't win the 1v1. Imagine if he wins that. That's another 2 points. I think that's probably would have been enough. Жетпейді. Oh, I'm not sure if they know. I don't think Kazakhstan knows at this point. The game is going to play out. There's still a few Lebanese players. There's 3 from Turkmenistan. There is a solo in the building for the winning team of today, Bahrain. But everybody is just wondering if that was enough for Kazakhstan or not. I think Friza is going to be the next one to go down, but yeah, it doesn't even matter. No, it doesn't. To give you guys an update, it really does not. Friza is just there to solidify his position as the #1 team, to solidify that Bahrain has to be feared 3 ПТС. as soon as they get to land. Shotgun in hand. Maybe he's going to get another 1v1 that he could potentially face. Yes, NATO is getting taken down. And the flash on NATO goes down through as well. Friza picks up the 4th frag in this round. He's just not to be stopped either. Both teams hunting him down as well. Both teams lobbing the util in. He's dancing, he's dodging and weaving. He's trying to reposition. Good idea about where these Lebanese players are. He finds one. DBS versus DBS. He's pinned inside the window. He's got to be careful. He's toying with him and he finds him through the window. What is that? That is absurd. That is completely absurd.
And where's the rest of his team? He's not done. He's coming back. He's gone all the way around. Gringo is not even close. That's a P90 against the DBS. DBS, he's got 2 shots, 1 shot, 1 single shot. He hits it, but it is not enough. Chappie finally sets an end to the madness that we've just witnessed. And Bahrain, congratulations already. You guys have made it. You've booked your ticket for the IESF World Esports Championship in 2024 in Riyadh, to be exact. Well played, Bahrain. They've done it. Osvay. They've done what they had to do. And they've even closed out Kazakhstan in the process. I'm not sure. Is it Mongolia? Is it Kazakhstan? I don't even know anymore. But I don't know either. Bahrain has punched in their tickets, and they've not left it up for debate. They've not left it up for mathematics. They've made it loud and clear that they're going to Riyadh, Turkmenistan. Lebanon, they're fighting it out for a little bit of fun, a little bit of honor towards the end. Lebanon, one of the teams as well that were punishing so hard towards Mongolia in the early stages here. Now, Gringo finds one. 30 HP, he's got the UMP in hand. This is winnable. 5 HP now. Is Chappie running him down? It's looking like it. Jump spray comes out. Turkmenistan takes the last win of the day. But it is Bahrain who come away as the winners here. Unbelievable. Unbelievable scenes, ladies and gentlemen. What have we just witnessed? Turkmenistan, out of all the teams, take home another chicken dinner. But that is not the storyline, unfortunately, for all Turkmenistan fans. The storyline is Bahrain chasing down Kazakhstan. The storyline is Mongolia losing 2 players early on and only getting a single elimination in this one, going out very, very early. So we will have to take a look at the overall standings, and if I am correctly informed, we will potentially have some winner interviews as well. So stay tuned. Nothing. Stick around for this. We're going to interview the qualifying teams that have. Олар білді ғой по-любому БФтар типа финалда біздікілер ойнасақ қиын болушы еді оларға. Оны біліп сол үшін. Possibly the lowest kill win we've seen in this tournament. Like I said, this is the storyline. The hot drop and Mongolia not. Әрине әди бұл жерде. Alex, out of all the players, Alex as well being taken out, and then to top it all off, Tajikistan chasing down the players too. Just not a chance. Just absolutely not a chance for any of these players to make anything happen. And yeah, you can tell how Жіберсеге. Жібермейді ғой. Не үшін? didn't expect Kazakhstan to be that aggressive. They know. Оларға жақсы қазір Иордания шықса. Типа ойландаршы, Иордания, Монголия, Қазақстан осы 3 командадан, Иордания шықса. Жақсы ғой оларға. Сол үшін Монголияны жапты. Қазақстан до конца соңына дейін жауып тастады. And maybe if they don't take out Jordan, then it's never enough. Псих әдемі білейін. That's a team that they have to take out, and there's PSIX getting himself the 3rd, getting his team the 8th kill. If he just wins that, if he just hits those DBS shots, I think it's over. Unbelievable. But in the end, it wasn't meant to be. Frieza put on a Әлем чемпионатында болды. IESF-та болмайды финалда. But man, rough times. I am not sure how the leaderboard looks. I have to make a correction. We've just been informed there is no interviews today. But stick around to make sure, because I'm honestly. Иордания шығады походу. I think it's down to. Иордания, блин. That's how I'm confident about that. But I don't know if Mongolia got placement points. That's the information that I'm missing. Негізі кімдерге жақсы? Well, Қырғызстанға. Монголия болмайды, Қазақстан болмайды. Көреміз енді. Өте өкінішті. Шақ қана бітес. Қырғызстан, финалда ойнайды олар. And also pick up a chicken dinner against in a lobby against not only the EMEA championship winner of PMSL. Финалда ондай болмайды. Финалда чемпиондар бар, Қырғызстан. Алдыңғы жылы чемпиондар болған. Эффект, Зерич, Флайк, Нафт. In my opinion, this is the craziest storyline. So no matter what, this is massive experience. Монголдар және Бахрейн. With a really good memory, I'm sure of it.
100%. Иордания қалай? This is a big Жетпеді ма? of experience that you're able to grab, and this is a nice opportunity for players to showcase themselves as well, right? And that's exactly what you want to be doing. Now, match standings. 117 107 сияқты. I think versus 2. it's gonna be a tiebreak, right? I It's think a it was 10 points. tiebreaker. Oh my god, I don't even want to look at this. We'll wait for the confirmation. I don't even. Oh my god. goodness, what? So it's a tiebreak apparently. We'll have to wait and see for the overall standings, ladies and gentlemen. But I think it might be the WWCD. Иордания That would 8 heavily бет favor істейді. Mongolia, if I'm not mistaken. But we'll have to wait and see. Turkmenistan anyways 12. Монголия онда. With 8 eliminations of 4 placement points. Монголия өтті. What we do know for certain already is one more frag for Kazakhstan. One single more frag. That fight against Jordan. If that player would have won that 1v1, or if PSIX would have won that 1v1, oh my god, that is one tongue twister. Everything would have been fine for Kazakhstan. Everything would have Жетпейді, я никак здесь бит. booking your ticket potentially because of 2 single 1v1s and not going to Riyadh to represent your nation. That would be crazy. absurd. There's also a moment there where Nice try, Beka. Хорош. on the Los Leones Hill, and a third party was based on Блин. Palestine, and there's 2 Palestinian players knocked, but Kazakhstan doesn't find them, doesn't flush them, doesn't confirm those kills. If they Хорош, kill Beka, some хорош. of those kills, Nice try. that's it. That's absolutely it. That's 100%. 100%. Oh boy, yeah, like you said, I think the winner Бәрі жақсы ойнады. Nice try. heavily favor Mongolia. Like you said, that's an absolute heartbreak. And We'll have to. I don't want to spoil anything. I don't want to spoil anything, but yeah, it looks like it. Take a quick look at the match summary. 80 smokes and nades being used, then 34 eliminations. Nothing really too surprising. I mean, it was a chaotic round, so you might as well just look at the second summary to get a little bit more information. Here at the IESF World Esports Championship regional qualifier for the Asia and Oceania region. Good categories that are, to my surprise, not really dominated by Kazakhstan. dominated by one man, Frizzer. I mean, he just showed up so big at the end there, right? He cleaned up the last 2 Kazakhstan members. He cleaned up one of Lebanon, one of Turkmenistan. He really put on a big show in that compound, and that's enough for him to get these to get all of these categories for himself. PSIX, he can't go unmentioned, but the MVP for this round is Frizzer. Good stuff from Frizzer. I mean, we talked about him. He's one of the key players they will need on LAN as well. One of the key players that has been fragging time and time again. 5 items in this one as well, even though they did go out relatively early. But yeah, Bahrain. What more is there to say? These guys are at an absolute high in terms of performance. I think it's a career high. These guys have never been better than right now. So seeing them at the IESF World Championship, Бәрі бұл жерде. also coming off of winning PMSL EMEA and now winning the qualifier here, that's gotta feel so good. I know it's some time now until we actually get to Riyadh, but them already knowing, hey, we've played so well up until this point. We've already secured some stuff for the future. That's the good part. Like you're not going out of any of these tournaments empty-handed, and that's so very important as well. First after day 1, first after day 2, undisputed champions of this qualifier. Top 2 was always hard to get. They were never in contention here. They were looking super solid throughout the whole day. And the player head-to-head is PSIX versus Chappy. PSIX. Chappy doing the heavy lifting for his squad there for Turkmenistan. He's the only one really picking up any kills, and he was actually close to clutching out the game 5 of today as well. He was the one in the compound 1v3ing Mongolia and almost getting Bahrain білмеймін. It is in the end, PSIX Берсе, picks up a bit more numbers here to біздікілер өтеді. Really good stuff. Setting over to the head-to-head statistics. Финал ноябрьда. Well, do I need to say anything about it? I think Kazakhstan has been. Не үшін береді негізі ойнап жатыр ғой. To be fair, Өздері кіргізді ғой. in terms of fragging out on the northwestern side, they
I think at some point they just realized, hey guys, we can win this game. Let's just not throw it away, right? Let's take this little bit of a success story into our continuous development after this tournament, right? Let's keep on using that experience of also winning a game to get better for the next qualifiers that are coming up. I am not sure what the motivations were for. Remember how hard Kazakhstan were getting hunted by. I'm not sure what their motivations were. I'm not sure if they were making sure that Kazakhstan does not qualify, if they were trying to make sure that Mongolia qualified, or if they were just having fun with the last game. But guys, we're not going to make you wait any longer. We have the scoreboards are here from our lovely production crew. So let's have a look. And let's see if our gut feeling was right, Felix. Unbelievable. Oh! Wow, it was not correct. Mongolia, actually with 3 points difference, is going to take the second place. I thought it was 10 points difference before. No, so it must was have 10 been points 12. between Jordan and Mongolia. That makes a whole go. more sense. That makes a whole more sense. So we both must have misremembered. Either way, it is so very close. Look at Jordan, look at Kazakhstan, look at Mongolia. It's all in between 4 single points. Make it. So congratulations to Bahrain, who will once again take home a qualification and a tournament win after coming off of PMSL EMEA and securing their space in the PMGO. Same goes for Mongolia. I think none of these teams is really too surprising. Top 2'ye проход. Even more than everyone else. And look at this. Ладно, isteyimiz енді. They got themselves the 2 tickets. Бұйырғаны осы. Чё там, чатик? Мен стримді аяқтайын. Ақырындап. Баршаңызға рахмет келгендеріне. Соңына дейін отырып, қолдау көрсетіп. Атушы рахмет баршаңызға. Телеграмға жазыламыз. Трансляция болса сілтеме сол. Телеграмға жіберем. Ақпарат, жаңалықтар бәрі телеграмда. Жоғалтпаңдар. Мен чатқа жібердім сілтемені. Телеграмға жазылыңыздар. Хабардамыз, короче. Давайте, рахмет баршаңызға тағы да. Көп рахмет. Давайте. Сау болыңдар, ауырмаңдар.